Ассалаумағалейкум, шай ішуден алдына жан салмайтын қазақ елі. Сейсенбі таңында өздеріңізбен қайта жүздескенімізге біз бек қуаныштымыз. Алдымыздағы шайдан бір тап қойып, баршаңызға қайырлы таң деуге рұқсат етіңіздер. Таң шолпанмен бірге оянған тұрақты көрерменге жалынды сәлем. Сіз позитив мекеніне қосылдыңыз, бізбен бірге болыңыз. Армысыздар қымбатты көрермен, қызғалдақтың құтты мекені мен Алманың алып отанында тұратын қазақ елі, көңіл күйлеріңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Бүгінде әдемі көңіл күймен алдарыңызға шықтық, ендеше экран алдына жақындай түсіңіздер. Иә, құрметті көрермендер, біз шай ішуді таң айтпай бекерден бекер айтқан жоқпыз. Біздің елде жылына әр адам 3 келіден астам шай ішіп қояды екен. Ал шайдың отаны Үндістанның өзінде бір адам жылына небәрі 650 грамм ғана шай ішетін көрінеді. Енді оның себебі біз қою ғып ішеміз, олар ақшылы ғып ішеді. Негізі енді Евромонитор International жүргізген зерттеулерде әлемдегі ең көп шай ішетін елдердің көшін қазақтар емес, Өзбекстан бастап тұр екен. Зерттеу өзбек халқының 99,6% шайсыз жүре алмайтынын көрсеткен. Иә, Данияр, қазақтар шайдан алдына жан салмайды деп айтып қалдың ғой. Негізі бұл мәліметті қайдан алғанымды білмеймін, ал әйгерім өте дұрыс айтып отыр. Иә, осы зерттеу кезінде Өзбекстаннан кейін Кения халқы тұр, сондай-ақ бізге қарағанда Ұлыбритания мен Ресейде шайды жақсы көретіндер саны әлдеқайда көп екен. Керемет, керемет қыздар, енді бір ақпарат айтып едім, таң атпай бәрің жұлып алып талқылап кеттіңдер ғой. Шай ғой енді. Дегенмен, менікі де енді ресми мәлімет, бірақ бұл шай ішпеңіздер деген сөз емес. Дәл бүгінгідей тамаша таңда алдыңызға шайыңызды алыңыз, ал біз әдемі әнге кезекті берейік, бірге ән тыңдап шай ішейік. Жүрсің ай, жолық байырды ғай.
Иә, мінекей, гүл қыздарға арналған тамаша әнмен көңіліміз бір көтеріліп қалды деген ойдамыз. Қымбат көрермен, таңшолпан енді басталды. Сондықтан да дәл қазір алдарыңызға шайларыңызды алып отырсаңыздар, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Иә, біз ары қарай жалғастырайық бағдарламаны. Апта басында әлеуметтік желіні дүр сілкіндірген жаңалықтың бірі Қытайдағы қазақтардың қардан жасаған киіз үйі болды. Аппақ үйлер елдегі қырау мерекесіне арналып жасалыпты. Ең қызығы үй ішінде алма жеген қандастарымыздың қалжың еді. Киіз үйдің енді шаңырақ уығына дейін қардан жасалған. Үйдің ішінде айнала орындық және ортада үстел орналастырылған. Оның үстіне алма қойылғаны белгілі. Енді бәлкім автор қарлы үйде жеген алманың дәмі мүлдем басқаша керемет дегенді айтқысы келген шығар енді. Киіз үй ішіндегілер де сөз арасында бұл сәт алма жеп естерінде қалды ма деп қалжыңдасатын. Неке қазір өздеріңіз видеодан көріп отырғандай. Иә, бұл қардан жасалған киіз үйдің ішінде алма жеген сәт. Енді мен қазір өзімді сол кісілердің орнына қойып отырмын. Мұз қатып қалған алма. Жоқ, неге? Кішкене үсік шалған. Иә, тісті сырқыратып. Білмеймін. Ал киіз үйдің алдында жылбасы тышқан орналасқан. Енді неке өздеріңіз көріп отырғандай. Фейсбукке Алмақан Мұхамедқалиқызы есімді қолданушы жариялапты бұл видеоны. Онда бұл Алтай аймағы Буыршын ауданы Шұңқыр ауылы екен айтылады. Яғни Қытайдағы Шыңжаң автономиясына кіретін елді мекен. Иә, сірә бұл биыл елімізде қардың көп болғанының белгісі шығар. Иә, қар тек біздің елімізде емес, жақын маңның бәрін толтырды, сондықтан тіпті үй салып жатыр қарды. Иә, биыл шынымен де қар көптеген жерге молынан түсті. Тіпті елорданың өзінде бір күнде айлық мөлшердегі қар жауғаны естеріңізде шығар. Ауа райы өте құбылмалы болып тұр. Осы орайда бүгінгі күн райына да тоқтала кетейік. Ендеше бүгінгі күн райы туралы ақпаратымызды айтайық. 25 ақпан күні синоптиктер жалпы 25-27 ақпан аралығында ешқандай жауын шашын болмайды дейді. Бірақ алдағы күндері Қазақстанның көптеген аймағында қалың тұман болады. Республикамыздың батыс өңірлерінде жауын шашын және көктайғақ болуы ықтимал. Кей жерлерде жауын шашынмен қатар ауа температурасы жоғарылауы да мүмкін. Соның салдарынан көктайғақ күтіледі. Алдағы үш тәулікте ауа температурасы климаттық нормадан 4-12 градусқа жоғары болады дейді мамандар. Енді Қостанай облысында ескерту жарияланғанын айтайық. 25 ақпанда бұл өңірдің кей жерлерінде тұман түседі, көктайғақ болады. Түнде жаяу бұрқасын соғуы ықтимал. Желдің екпіні 15-20 метрге дейін жетуі мүмкін. Жолға шыққанда абай болыңыздар. Әлі қыстың ауылы алыстай қойған жоқ бізден. Енді көктемнің қай уақытта келетінін синоптиктер дәл дөп басып айта алмай отыр. Маңызды ақпаратпен бөлістік. Енді бүгінгі бағдарламаға қысқаша шолу жасайық. Алдымен аңдатпаға назар аударайық. Әлемде құймақ пісіріп тұрып, тілек-тілеуді дәстүрге айналдырған ел бар, таңғалмаңыз. Бүгін халықаралық құймақ күніне орай ең дәмді таңғы ас туралы өзге қызықтарды жарнамадан кейін айтатын боламыз. Биыл көктемде қыз келіншектерге арналған қандай жейделер трендте? Стилист кеңес береді. Таңшолпанда эксклюзив. Сарыарқа фольклорлық ансамблі атақты әнші композитор Батырхан Шүкеновке музыкалық шығарма арнады. Эфир соңында біз шығармашылық топпен сұхбат жүргізіп, туындының тұсауын кесеміз дәл осы студияда. Қымбатты көрермен, енді дәл қазір бізде шағын жарнама, экраннан алыстап кетпеңіздер, бізде қызық өте көп. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, бүгін ерекше күн. Себебі әлемде таңғысын тұрып, құймақтың түрт түрін пісіріп жатқан жандар бар шығар, қазір оның себебі де жоқ емес, бүгін халықаралық құймақ күні. Иә, бізде мінекей құймақтың түр түрін ортаға алдырттық студиямызға. Мамандар таңғасқа міндет түрде құймақ жеген дұрыс дейді. Өйткені адам таңғысын тойымды, әрі осындай дәмді тамақ жеу керек. Ол сіздің күні бойы күшті, сергек, көңілді жүруіңізге бірден бір әсер етеді.
Ал мен білсем, құймақ ол целлюлит. Жарайды, ешкім жемей қойған дейсің. Қалжың құрметті көрермен. Енді Францияда құймақ пісіріп тұрып, тілек тілесеңіз орындалады деген дәстүр бар. Ал Англияда осы халықаралық құймақ күніне орай, көптеген адам табада құймағын аударып, лақтырып жүріп жарысады екен. Олар межеге дейін оны түсіріп алмай жетуі керек. Негізі бүгін студияға біз таба алдырып, Даниярмен жарысып, осы құймақты пісіріп көруіміз керек еді. Бірақ дегенмен де... Неге жарысып, Даниярмен? Әрине, бұл қалжың ғой, қазақ басқа тамақпен ойнамаған халық. Бірақ құймақты әрбір қара көз дәмді етіп тұрып пісіре алатыны анық. Өз басым құймақты жақсы пісіремін. Иә. Ал әлемдегі ең үлкен құймақтың диаметрі 15 метр. 15 метр деген шамамен осы мына біздің үстеліміздей. Жалпы мына үстелден сәл көбірек. Шеше. Ал қалыңдығының диаметрі және қалыңдығының диаметрі 2,5 сантиметр, салмағы 3 тонна болыпты. Оны 2004 жылы пісірген екен. Құрметті көрермен, дәл қазір біздің аспаз салмақ қосып құймақ пісіріп көреді. Егер құймақ пісіруге сіз де кірісіп жатсаңыз, дәл қазір біздің сөзімізден кейін қажеттілікке жарап қалар. Назар салыңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Таңғы ас Айдарының тұрақты көрермендеріне жалынды сәлем. Жалпы сіздер классикалық таңғы ас деген қалай түсінесіздер? Енді классикалық таңғы асқа бутерброд, жұмыртқа, құймақ жатады. О, құймақ демекші, біз бүгін салма қосылған құймақ дайындаймыз. Сонымен құрметті көрермендер, салма қосылған құймақты пісіру үшін бізге не қажет? Ең алдымен құймақ қажет. Оны өздеріңіз пісірсеңіз болады, және ал егер мен сияқты ерінсеңіз, кез келген жерден сатып алуға болады. Сонымен қатар жұмыртқа пісірілген 3-4 түйірі жеткілікті, және көк, пияз, тұз. Алдыменен жұмыртқаны үккіштен өткіземіз. Ол үшін бізге мынадай ыдыс қажет, және үккіш. Жұмыртқаны аламыз, таңертеңгілік көңіліміз көтеріңкі болу үшін кез келген әнді айтып тұрып, жұмыртқаны үккіштен өткіземіз. Жұмыртқа өте жұмсақ болғандықтан, оны тез-тез және қатты, сәбіз сияқты, ірімшік сияқты жасап керек жоқ, жай ғана баппен. Вальс ырғағында. Бойында арыстың, өзіңмен таныстым, жайнаған гүлдей қорбым сен, жағада тұрдың сен. Иә, енді қазір біз жағада үкіш ұстап тұрғанымыз жоқ. Біз қазір үкішті қолға алып таңғы ас әзірлеп жатырмыз. Сондықтан сіздерге арнап айтып берген жай ғана ән болатын. Жалғастырамыз. Мінекей жұмыртқаны үкіштен өткіздік. Әзірге алып қоя тұрамыз. Себебі көк пиязға кірісеміз. Көк пиязды алып, ұсақтап тұраймыз. Шамамен өте қатты ұсақ қылып қажеті жоқ. Тура мен турап жатқандай қылып ұсақтасаңыз жеткілікті. Міне. Меніңше осы пияз турағаннан көрі көк пияз тураған жақсы сияқты. Ал пияз турасаңыздар көзіңізден жас, парлап, мазаңыз кетеді. Ал көк пиязды тураған кезде олай қиналмайсың. Мінекей, пиязымызды турап болдық. Мұны да ыдысқа саламыз. Аздап тұз себеміз. Тұз денсаулыққа зиян, сондықтан көп қолданбаңыздар. Осындай кеңес береміз сіздерге. Араластырамыз. Бір сөзбен айтқанда, салмамыз дайын десек болады. Ерітілген сарымайды табаның түбіне жағуды ұмытпаймыз. Ол үшін мінекей арнайы құрал бар. Арнайы щеткаменен табаның түбіне майды жағамыз. Отты қосамыз. Астын тым қатты емес, жай қойсаңыз болады. Келесі кезекте құймақты аламыз. Салманы саламыз. Және қат сияқты жабамыз, айналдырамыз,
табаға орналастырамыз. Тағы да көрсетемін, құймақты аламыз, салманы саламыз, шетін жабамыз, екінші рет қайырамыз, үшінші рет қайырамыз, ораймыз және табаға орналастырамыз. Арнайы щеткаменің үстінен тағы да ерітілген сарымайды жағуды ұмытпаймыз. Май артық етпейді, бірақ соншалықты көпте қылып жібермеу керек. Шамамен осылай жақсаңыздар жеткілікті. Және қақпағын жауып, 2 минут күтеміз, ал 2 минуттан кейін таңғасымыз дайын болады. Тарарарам! Мінекей құрметті көрермендер, салма қосылған құймақ дайын. Таңғас деп осыны айт. Астарыңыз дәмді болсын. Астарыңыз дәмді болсын, қымбатты көрермендер. Мінекей біздің алдымызда құймақ. Енді таңертең құймақ жеген адамға пайдалы екенін айттық. Ал дәрігерлер адамға тәулігіне 50-70 грамм май қажет дейді. Үнемі майсыз тағам жеу жүйке жүйесі қызметінің бұзылуына, иммунитеттің төмендеуіне әкеліп соғуы мүмкін. Ағзаға организмге азық түлікпен келетін май құрамының кемінде 1/3 бөлігінде қанықпаған қышқылдары бар сұйық майлар болуы қажет. Сұйық майдың биологиялық белсенділігі басқа майлармен салыстырғанда жоғары болады. Адам ағзасы қанықпаған май қышқылдарын өздігінен қорыта алмайтын болғандықтан оларды даяр күйінде тағаммен қабылдау керек. Дәрігерлер ағза суға қарағанда өсімдік майларын көбірек қажет етеді дейді. Олар тек күн бағыс майы ғана емес. Сонымен қатар зәйтүн, зығыр майы, қарасора, қара жере майлары да осының қатарында бар. Оларды цитрустық жемістердің қышқылдарымен араластырып қабылдасаңыз ғана ағза пайдалы элементтерін сіңіре алады. Ал өсімдік майы жетіспеушілігінен шаш түсі, тырнақ сынады және тері құрғайды екен. Сонымен қатар өсімдік майын таңдағанда нені ескерген жөн, қалай сақтаймыз және қалай тұтынған дұрыс кезек келесі бейнематериалда. Нарықта тазартылған, иіссіздендірілген, гидратталған деп бөлінетін сұйық майлардың түрі өте көп, бірақ оны бір-бірінен ажырататындардың саны аз. Яғни сұйық майды дұрыс таңдай алмайтындар бар. Алеся, осы тұста сізге бір сұрақ қойсам. Жалпы, сұйық майды бір-бірінен қалай ажыратуға болады? Өсімдік майларының күнбағыс, зәйтүн, зығыр, күнжіт, кокос деген сияқты түрлері өте көп. Оларды түсіне, иісіне қарап бөлуге болады. Бірақ олардың қолдану бағыты әртүрлі. Тамақ жасауға, қуыруға көбінесе күнбағыс майын пайдаланамыз және оның тазартылған, тұндырылған түрі жанымызға жақын. Дегенмен оның тазартылмағаны адам ағзасына көбірек пайдалы. Себебі тазартылғанның құрамында иіссіздендіру, түсін өзгерту үшін химиялық қоспалар қосылады. Сондықтан күнделікті тұрмыста 50-100 миллиграммнан артық пайдаланбаңыз. Подсолнечное масло. Мұндай шектеу қоюдың да өзіндік сыры бар. Гастроэнтерологтардың айтуынша, өсімдік майын жалпы майлы тағамдарды көп тұтынғаннан адам ағзасындағы омега-6 дәрумені мөлшерден асып кетеді. Бұл денсаулыққа зиян. Омега 3 май қышқылы ол мысалы қабынуға қарсы несі бар, әсері бар. Омега 6 май қышқылы оның қабыну шақырады организмде. Бірақ біздің организмімізге екеуі де керек. Бірақ омега 6 өте аз мөлшерде болу керек. Омега 3 біз көп мөлшерде. А біздің қазір тамақтануымызға байланысты, салтымызға байланысты, біз омега 3 қышқылын өте төмен мөлшерде қолданамыз. Бізде қазір жүрек тамыр аурулары, семіздік, дейміз, депрессия, содан кейін онкология, сақ қант диабеті осының бәрі, былай қарасаңыз, статистиканы қарасаңыз, осы қай жылы бізге сұйық май келді, содан кейін 10 жылдан кейін осы аурулар бізде жоғарылады. Сол себепті мамандар тағамды қуырып пісіргенде 72%-дан жоғары сары майды, салатқа қосуға зәйтүн майын пайдалануды ұсынады. Дегенмен тазартылмаған өсімдік майларының құрамына көптеген қанықпаған қышқылдар мен линол қышқылы кіреді. Линол қышқылы адам бойындағы зат алмасуды реттейді. Сондай-ақ құрамындағы F дәрумені май алмасуды дұрыстап, зиянды холестериннің деңгейін төмендетеді.
Ал А, Д, Е, К дәрумендері ағзадағы майды ертіп жояды. Өсімдік майын таңдарда ең бастысы оның құрамына баса назар аудару керек. Онда майдың құрамына енетін қоспалар, бояғыш заттар, консерванттар, дәрумендер жайында толық мағлұмат болуы тиіс. Сонымен қатар оның шығарылған мерзіміне баса назар аударыңыз. Және қай деңгейде тазартылғандығы, және мемлекеттік стандартқа сай ма, сай емес пе, ол да жазылуы тиіс. Тағы бір ескертетін жайт, өсімдік майын аларда бөтелкені шайқап көріңіз. Май қою болса, сөредегі тауарға күннің көзі түсіп, майдың құрамы өзгергенін, жарамсыз болып қалғанын бағамдай беріңіз. Тазартылған майдың жарамдылық мерзімі 18 ай деп көрсетілгенімен, дұрыс сақталмаса шығарылған күннен кейін 3-4 айдың ішінде бұзылып кетуі мүмкін. Сол себепті салқын температурада сақтаңыз. Тоңазытқышқа қойсаңыз да дұрыс. Тағы бір кеңесті назарларыңызға ұсынсақ, салатқа ең бірінші тұзды салмаңыз, май құйыңыз. Біріншіден тұз аз мөлшерде қолданасыз, екіншіден ол тез ериді. Қуырылған тамақ жасарда майды табаны қыздырып алмай тұрып, яғни салқын күйінде құю керек. Қазанға суық күйінде құйылып қайнаған май пайдалы қасиеттерін көбірек сақтап қалады. Эфирде Таң Шолпан, қымбатты көрермендер, біз кешеден бері еліміздегі ауыл мектептері оқушыларының арасында 1000 бала ұлттық олимпиадасы өтіп жатқандығын айтқан болатынбыз. Олимпиада талантты әрі қабілетті жас қазақстандықтарды қолдауға бағытталған елбасының ел үміті бастамасы аясында қолға алынған. Я білім додасында ауыл мектептерінің 5-6 сыныптарында оқитын 300 мыңнан астам оқушы қабілеттерін сынап жатыр, сынайтын болады. Ең жоғары нәтиже көрсеткен 1000 жеңімпаз дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектептерде білім алуға жолдама алайын деп тұр. Сонымен қатар олимпиаданың тағы үздік 1000 оқушысы үшін Нұр-Сұлтан қаласында жазғы мектеп және күзгі демалыста лагерлер ұйымдастырылады. Ал енді құрметті көрермен, ұлттық олимпиаданың өзге де мүмкіндіктері, оның қалай өтіп жатқанын туралы дәл қазір енді біз тамаша әннен кейін студияға келетін қонақтарымыздан білетін боламыз. Алыстап кетпеңіздер, алдымен әнге кезекті берейік, одан кейін студия қонағына қоятын сұрақтарыңыз болса, тікелей эфирге хабарласыңыздар.
Қымбатты көрермендер, мінекей жаңа әлгінде уәде бергеніміздей, әннен кейін біздің студиямызға құрметті мейманымыз келіп жайғасты. Елбасы академиясы корпоративтік қорының диагностика және дамыту жобалары жөніндегі үйлестірушісі Жазира Асанова ханым бүгін студиямызда қонақта. Жазира, қайырлы таң, қош келдіңіз. Енді кешелі бері еліміздегі ауыл мектептерінің оқушыларының арасында 1000 бала ұлттық олимпиадасы өтіп жатыр деп жер жаһанға біз жария етіп жатырмыз. Жалпы бұл қандай олимпиада? Ол қандай кезеңдерден тұрады? Кеше басталса, оған қатысуға мүмкіндіктері бар ма ауыл мектептерінде оқитын балалардың? Осы туралы егжей-тегжейлі өз аузыңыздан естейікші. Жалпы олимпиада кешеден бері бастамалып отыр. Ұлттық олимпиада тек қана ауыл мектептерінде оқитын 5-6 сынып оқушыларын ғана қамтиды. Ол оқушылардың саны біздің деректеріміз бойынша 300 мыңға жуық бала. Олимпиада екі кезеңнен тұрады, бірінші және екінші. Бірінші кезең бізде сырттай жүргізіледі. Сырттай дегеніміз ол олимпиадаға балалардың қатысу көзделмеген. Яғни біз тек қана деректерді ғана жинаймыз. Бұл кезеңде біз балалардың үлгерімін қарастырамыз, бағалаймыз. Мысал үшін 6 пән бойынша ол жаңа қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі, математика, информатика және жаратылыстану пәндері бойынша бірінші және екінші 90-да алған үлгерімі бойынша талдаймыз. Оған балалар қатыстырылмайды, оған мұғалімдер мен мектеп. Жалпы бүгінгі таңда көп мектептерде электронды журналдар бар. Электронды журнал жоқ мектептерде қағаз журналдар бар. Сол журналдарда қазіргі таңда 1-2 90-ның бағалары қойылып бітті ғой. Жаңағы 90 айында. Енді сол бағаларды біз алып талдап отырмыз қазір. Сарапшылармен бірге сол бағалар таңдап болғаннан кейін барлық тізім, балалар тізімі жаңағы 300 мың оқушы ұлттық дерекқор базасымен сәйкестендіріледі. Бұл ауыл мектептері тек қана? Тек қана ауыл мектептері, иә. Сол сәйкестендіруден өткеннен кейін біз жоғары ұпай жинаған 5 мың оқушыны іріктейміз. Сол оқушылар екінші кезеңге жолдама алады. Екінші кезең облыстық орталықтарда өткізіледі, тестілеу болады. Ол жерде біз жаңағы когнитивті дағдыларды, қабілеттерін анықтау үшін компьютерлік тестілеу арнайы шығарып отырмыз. Сол тестілеуден олар өткеннен кейін үздік 1000 оқушы таңдалып алады. Осы жеңімпаз атанады. Бір ғана емес, 1000 жеңімпаз болады. 1000 жеңімпазды ары қарай қандай жолдама беретінін оны туралы шамалы сәлден кейін айтайық. Ал енді Жазира ханым, айтыңызшы, бұл жалпы жобаның мақсаты не? Негізгі мақсаты? Жалпы өзім барлығына белгілі, бүгінгі таңда осындай мәселе бар. Тек қана Қазақстанда емес, басқа жаңағы дамып жатқан мемлекеттерде де бар. Ауыл мен қала арасындағы мектептердің алшақтығы, білім беру деңгейінде. Енді сол алшақтық мәселесін шешу үшін сонымен қатар ауыл мектептерінде оқитын балаларға қолдау, мүмкіндік беру. Яғни жоғары деңгейде білім алу, одан кейін оларды ары қарай сүйемелдеу. Яғни тек қана олимпиадаға қатыстырып қана қоймай, барлық олимпиада қатысушыларын біз ары қарай сүйемелдейміз. Білім деңгейін жоғарылатамыз. Ол біз үшін тағы бір аналитиканың бір түрі, өйткені бізде ауыл мектептеріне арналған басқа да жобалар бар. Біз олимпиада арқылы қандай мектептерге методологиялық көмек керек екенін де анықтаймыз. Сондай да талдау жасаймыз ары қарай олимпиада нәтижесі. 1000 бала ұлттық олимпиадасының негізгі өтуінің мақсаты осында жатыр дейсіз ғой енді. Балалардың жаңағы балаларға мүмкіндік беру. Ауыл мектептерінде оқитын балаларға мүмкіндік беру. Енді жалпы Елбасы академиясы корпоративтік қорымен бұл жұмысты кіммен бірлесіп атқарып отырсыздар? Министрлікпен ғой, демек? Иә, әрине, білім және ғылым министрлігімен, одан кейін жаңа жергілікті басқару органдарымен бірлесіп жұмыс атқарамыз. Өйткені ол жаңа балаларға қатысты болғаннан кейін барлығымыз бірлесіп атқарамыз. Енді ауыл мектептерінің 5-6 сыныптарында оқитын 300 мыңнан астам оқушысы қабілеттерін сынайтын болады деп айтып жатырмыз. Оның ішінде 5000-ді іріктеп алып, сол 5000-нан 1000 бала жеңімпаз болады. Дұрыс. 1000 жеңімпаз бала ары қарай қайда жолдама бересіздер? Жалпы тағдыры не болады ары қарай? Жалпы 1000 үздік жеңімпаз оқушыға біз еліміздің сапалы дарынды балаларға арналған мектептеріне жолдама алуға мүмкіндік береміз. Яғни ол мысал үшін дарын мектептері, одан кейін білім инновация лицейлері бар, одан кейін республикалық физика-математика мектептерінің филиалдары бар. Осы секілді мектептерге жолдама береміз.
ол жерге олар білім алатын уақыт, білім алу уақытында оларды қосымша ментор беріп сүйемелдейміз. Өйткені әрбір балаға осылай сүйемелдеу қарастырылған. Яғни бала сол жақта, егер мектеп интернат болса, сол жақта жатып оқиды. Кәдімгі толықтай білім алып шығуы. Жалпы 1000 баланың ата-анасына біз тізім береміз. Еліміздегі дарынды балаларға арналған мектептердің тізімі беріледі. Сол жерлерге осындай мектептер бар, осы жерге барып оқуға мүмкіндік бар деп береміз. Біреу Талдықорғанды таңдайды, біреу Алматыны таңдайды. Ата-аналар жаңағы қай жерге ыңғайлы болады, сол жерге балаларын береді. Оған қосымша 1000 оқушыға Нұр-Сұлтан қаласында жазғы мектеп жазғы мектеп курстары бізде ұйымдастырылатын болады. Одан кейін күзгі уақытта тағы да демалыс лагерлері ұйымдастырылады. А жалпы олимпиадаға қатысып жатқан 300 мың оқушыға бізде академияда жаңағы онлайн даму платформамыз бар, Елімітті деген. Сол жерге біз оларға жаңағы ваучерлар береміз. Ол жерде олар онлайн курстан, қашықтықта оқытудан ары қарай білімін жетілдіре береді. Иә, өте қызықты бастама екен. Ауыл мектептерінде оқитын әсіресе балаларға. Енді Жазира, соңғы сұрақ қысқаша жауап берсеңіз болады. Бұның қорытындысы қашан шығады? Бірінші кезеңнің қорытындысы 10 наурызда шығады. Екінші кезеңнің қорытындысы 11 мамыр күні шығады. 11 мамыр күні осы 1000 баланың тағдыры айқындалады. Демек, ұлттық олимпиаданың жеңімпаздары айқындалып, ары қарай ата-аналар өздері шешім қабылдай жатар. Рахмет, бүгін студияға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, мінекей ауыл мектептерінің балаларына ұйымдастырылып отырған үлкен мүмкіндік. 1000 бала ұлттық олимпиадасы басталды. Ендеше осы олимпиадаға бір кісідей атсалысып, 1000 баланы анықтауға бізде қол ұшымызды беруге тырысайық. Рахмет. Енді бізде дәл қазір жарнама, одан кейін қымбатты көрермендер ұлттық арнада қайта жүздесеміз. Енді ұйқысынан тұрып жатқан көрермендеріміз болса, тағы да қайырлы таң. 7-ден 50 минут кетті. Енді мектепке әлі басталуына, сабақтың басталуына 10 минут уақыт бар. Енді қызықты ақпарат айта отырайық. Туристер небір ерекше жерлерді көру үшін тауға да шығады. Теңіз түбіне де түседі. Тіпті көлеңкеге бола мұхитта асады. Рас айтамын. Оңтүстік Каролина штатының таулы аймағына демалушылар аюдың көлеңкесін көру үшін арнайы барады екен. Қорыққанға қос көрінеді деген бар ғой енді. Аюдың көлеңкесі үшін соншалықты шалғайға бару жоспарда болмаған екен мына кісілерде. Дегенмен бұл тылсым табиғат құдіреті көпшілікті әлі күнге дейін таң қалдырып келеді. Яғни Америкадағы оңтүстік Каролина штатының таулы аймағында алып аюдың көлеңкесі, мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, осылай пайда болады екен. Оны жылына 2 рет қазан айының соңы мен қарашаның алғашқы 10-күндігінде және ақпан айының ортасынан 5 наурызға дейін аралықта көруге болады. Мінекей өздеріңіз де көріп отырған шығарсыздар. Бір қызығы, бұл өңірден аюдың өзін де ізін де таппайсыз. Бар құпия тауда. Оның көлеңкесі жарты сағатқа алып аюға айналады. Ерекше көріністі қызықтау үшін келетіндердің қатары күннен күнге артып келеді екен. Енді мен бір 5 теңгемді қосып жіберейін құрметті көрермен. Шын мәнінде мына туристер, мыңдаған турист, егер біздің Бурабайдағы әрбір таудың, әрбір тастың аңызын және ұқсайтын көріністерін білсе, одан түсетін көлеңкенің дейсің ғой. Көлеңке түгіл өзі ұқсайды ғой. Келің, бозінгенің, шалғасынан жатқан кірпі бар, жалғасынан ұйықтап жатқан батыр бар. Ау, айналайындар, келсеңдерші бізге. Ағылшынша айтайын, дос сөзді. Мені оқитын болса айтар едім. Енді жалпы табиғаттың мұндай таңғалатын тұстары көп. Елімізде жаңа айтып отырған Бурабай бар, одан кейін Көбейтұз көлі жайлы да естіп жүрген шығарсыздар, құрметті әріптестер. Ақмола облысы Ерейментау ауданында орналасқан, міне әдемі тұр. Жазда бүкіл мейнстрим болды, бәрі суретке түсті сол жерде. Енді қыстың аязды күніне мұнда келушілер одан сайын көбейіп кетіпті. Көл суын түрлі дертке дауа деп айтады екен. Соған сенеді екен көпшілік. Бұл көлдің тұзын тұмау тигендерге жақса, денені қыздырып, аурудан айықтырады деп естігенім бар менің. Қазіргі уақытта нағыз керек су екен. Иә, емдік қасиетінен бөлек көлдің қызғылт түсі көпшіліктің таңданысын тудырды.
ол бірнеше жылда бір болып тұратын құбылыс. Иә, зерттеушілер оны тұзды суда тіршілік ететін дуанелла галофил бактерияларының көбеюіне байланысты деп топшылайды. Өзге де енді табиғаттың таңғаларлық тұстарын біз Таңшолпанда жалғастырамыз тілшіміздің бейнематериалымен. Көрейік. Алғызыл түсті көлді көргіңіз келе ме? Ерекше түске ие көл Австралияның оңтүстік батысындағы Мидл Айленд аралында. Көлдің алғызыл болуына судағы балдырлар мен микроорганизмдер себепші. Сондай-ақ суының мөлшерден тыс тұздылығы да әсер етеді зерттеушілер. Айта кетерлігі, Хиллериді ұшақ терезесінен ғана қызықтай аласыз. Қанқызыл көлге шомылу қауіпті. Одан да кемпір қосаққа арманыңызды айтып тереңіне сүңгіңіз. Иә, қағыс естіген жоқсыз. Колумбияда Каньо Кристалис деп аталатын кемпір қосақты өзен бар. Суы 7 түрлі түске боялады. Жергілікті тұрғындар өзен суын қасиет деп сенеді. Келген туристерге тілек тілеуге кеңес береді. Бір қызығы, Каньо Кристалис өзені желтоқсан мен маусым айларының аралығында ғана ерекше сәнді күйге ене алады. Калифорниядағы өлім аңғарына аяқ басуға батылыңыз бара ма? Мұндағы көлдің суы тартылып, қазір шөлге айналған. Жартас сынықтары жазық жердің бетіне ізін салып, өздігінен қозғалады деп жергілікті халық. Алайда зерттеушілер салмағы 300 келілік тастардың жылжуын қанша тырысса да таспаға түсіре алмапты. Десе де камераға іліккен мына суреттерден тас іздерін айқын көруге болады. Жұмбақ құбылыс, жұмбақ күйінде әзірге. Ал мынадай шеңбер тәрізді бұлттарды байқаған кезіңіз болды ма? Ұзыннан ұзақ созылған құбырға ұқсас түрінше, ерекше пішіндегі бұлттардың түзілуіне тылсым табиғат емес, ұшақ әсер етеді деген болжам бар. Сондай-ақ жай ғана нөсерлі жауыннан кейін пайда болуы да мүмкін. Аязды күндері күннің айналасынан ерекше сахиналарды көрген боларсыз. Бұл табиғат құбылысы гало деп аталады. Түрлі түсті қысы кемпір қосақ күн сәулесінің ауадағы мұз кристалдарына шағылысуынан пайда болады. Ерекше құбылыс әсіресе сақылдаған сары аяз кезінде жиі көрінеді. Брайникл – мұхит түбіндегі тіршіліктің жауы. Мұхиттың түбіне қарай өсетін қауіпті мұздақтар жолында кездескеннің барлығын жайпап, қатырып тастап отырады. Осы қасиет үшін де ажал саусағы деген атауға ие. Мұхиттағы тұз мөлшері көбейген кезде түзіледі. Мұзды көлдердің барын білесіз бе? Оларды көрем десеңіз солтүстік мұзды мұхитына барыңыз. Арктиканың құрғақ, суық ауасы бір сәт мұхит суын жоғары көтеріп, әппақ көлдер пішініне қатырып тастайды. Осылайша мұздың беті әппақ көлдермен көмкелгендей әсер береді. Табиғат жаратылыстарына қатысты қызықты әңгімемізді арға жалғастырсақ, әлемде акуланың 500 түрі бар, бірақ оның тек 12-сі ғана аса қауіпті дейді. Акула десе расында да қорқып, үркіп жатамыз. Ал Ирландияның бір топ дайверлері Кариб теңізіне түсіп, бір емес, екі емес, бірден 50 шақты акуланы тамақтандырған. Оу, қандай әдемі көрініс. Сырттан қарағанда олар су астындағы ерліктерін видеоға түсірген әрине. Алдымен адамдар 4-5 минуттай жыртқыштардың жанында жүзіп жүріп, бой үйреткен. Сосын барып, бір қап ұсақ балықтарды суға жіберген. Таңғаларлығы сол, акулалар қанша аш болса да адамдарға тиіспеген. Ал дайверлер біз үшін бұл нағыз адреналин болып дейді. Негізі жүрегі мықты адам өмірінде бір рет болсын акуланың қасында жүзіп көрсе. Өмірінде бір рет болсын акуланың жанында суретке түсіп көрдім бе? Шынымен қатты әсер алатын сөзсіз акуланың жанында. Жүзуге мен өзімді дайын емеспін. Негізінде көп қазақ шетелге демалысқа барғанда судың астына түседі ғой. Дайвинг жасайды. Дайвинг жасайды. А мен де түскенмін сөйтіп. Қалай? Өмірімде акула болды ма? Сәт болған. Бір акула мен түскен жоқ сол. Жоқ, акула жүзген жоқ. 6 метр тереңдікте скат қасымен жүзіп өтті. Шыны керек енді өте ерекше әсер. Скатта қателеспесем балық жейді. Жалпы терең түскен сайын жыртқыш балық көбейе түседі екен өзі. Ірі балықтар көбейе түседі екен. Абайлаңыздар енді, бірақ дегенмен де акула жыртқышқа жататын дүние, жыртқыш балық. Енді осы тақырыптар қарай әріптесіміз жалғастырады, көрейік ендеше. Ғалымдар акула ешқашан жағаға көп жақындамайды дейді. Алайда түнде жағдай өзгереді. Ұйықтауды білмейтін, тіпті көзін бір сәтке де ілмейтін жыртқыштардың тәбеті дәл осы түнде ашылады. Оны жақсы білетін теңіз мысықтары да түрлі айла тәсілге көшеді.
Міне, дәл осылай олар күн батарда әбігерге түседі. Мұны сезген дайверлер жаңа айла ойлап табады. Алдымен робот теңіз мысығын жасап, оны суға жібереді. Енді қызықты қараңыз. Күн батпастан аш құрсағын толтыруға шыққан акула роботты айбатты тісімен бас салады. Көріп тұрғандарыңызда бірнеше қабат қатты силиконның өзін тістеп, парша-паршасын шығарады. Акула сарыға, алтынға қызығады екен. Бұл дәлелденген дерек. Теңізге бара қалсаңыз, сары, жылтырақ киім кимеуге, алтын тақпауға тырысыңыз. Сондай ақ акула қанның иісін 500 метрден еркін сезеді. Түнде шомылмаңыз. Күндіздің өзінде алысқа жалғыз жүзбеңіз. Дегенмен акула адамға өз бетімен шабуыл жасамайды. Ол қанша үлкен болғанымен тек ұсақ балықтармен қоректенеді. Көп жағдайда алып қайықтарға сес көрсетеді. Ондағысы браконьерлерден қорғанғысы келгені. Көбіне қайыққа соғылғанда өзі де зардап шегеді. Акула өлгенде теңіз бетінде қалқып жүзе бере алады екен. Өйткені оның жүрегі тоқтағанымен алып бауыры бірнеше тәулік жұмысын тоқтатпайды. Ал енді қымбатты көрермендер, мінекей акула туралы қызықты бейне сюжеттен кейін, енді басқа да тақырыптарға ойсайық. Синоптиктер 25-27 ақпанның аралығында жауын шашынсыз ауа райы болады деп отыр. Бірақ алдағы күндері Қазақстанның көптеген аймағында қалың тұман түсуі мүмкін. Республикамыздың бас өңірлерінде жауын шашын және көктайғақ болуы ықтимал. Кей жерлерде жауын шашынмен қатар ауа температурасы жоғарылауы да мүмкін. Соның салдарынан көктайғақ күтіледі. Алдағы 3 тәулікте ауа температурасы климаттық нормадан 4-12 градусқа жоғары болады дейді мамандар. Иә, ал Қостанай облысында ескерту жарияланды. 25 ақпанда бұл өңірдің кей жерлерінде тұман түседі. Көктайғақ болады деп күтілуде. Түнде жаяу бұрқасын соғуы да ықтимал. Желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін жетеді деп болжанып отыр құрметті көрермен. Сондықтан енді әдеттегідей алыс сапарға шығатын болсаңыз, жоспарыңыз болса, кідіре тұрыңыз, күннің дұрысталғанын дегіңіз келеді. Абай болыңыздар. 25 ақпан көктемнің келуіне тура 4 күн қалды құрметті көрермен. Менің ойымша көңілді жүрудің ең басты себебі осы деп ойлаймын. Міне біз мысалы жарнама кезінде Данияр неше түрлі әзіл әңгімелермен қуантып жатыр. Сондықтан жақындарыңызға жақсы көңіл күй сыйлау сіздің де қолыңыздан келеді, оны ұмытпаңыз. Ал біздің міндет танымды ақпарат айту. Сонымен адамға күнделікті 8 сағаттық ұйқы жеткілікті деген қағида жалған болып шықты. Зерттеушілер ағзаға қажетті ұйқы мөлшері әр адамды әртүрлі болады деген мәлімдеме жасады. Мысалы маған 3 сағаттық ұйқының өзі жеткілікті. Қойыңызшы, шын айтам. Не деген батырсыз. Жоқ, негізі 8 сағат, одан да тіпті 10 сағат ұйықтау керек десе, мен қуанатыным 10 сағат ұйықтауға уақыт болса әрине. Бұл ақпараттың растығына бір дәлел, яғни өзімді дәлел деп айтсам да болады, болмасам да болады. Себебі 3 сағаттық ұйқыны өз адамға жеткілікті деген. 3 сағаттық ұйқы. Енді тым аз сияқты мен ойымша. Енді ұйықтамай ақ жүре беретін күндер болады. Ұйқы қанық болу үшін енді әрдайым сергек жүргіңіз келсе, күнделікті уақытында жатып, уақытылы оянуды дағдыға айналдыру қажет. Ал мен өзім сияқты ұйқыбас адамдарға бір кеңес айта кетейін. Күндіз міндетті түрде 25-30 минуттан 2-3 рет ұйықтап алыңыздар. Ол адамның денсаулығына өте пайдалы. Және оны дәрігерлер де растаған. Көлікте отырып, немесе бір орында тұрып көз шырымын алуға болады. Мәселен, эфирде отырсаңыз, дәл қазір жарнама уақыты деген кезде ұйқыға кетіп, 5 минуттай болады бізде жарнама. Сол 5 минутта ұйықтап алған мүмкіндіктеріңіз бар. Біздің бір әртісте солай жасайды. Қымбатты көрермендер, бұл әңгімені әрі қарай біздің әртісіміз пранктың маманы жасаудың Жанерке Мұсаева қоғамдық орындарда ұйықтаған адамға қала тұрғындарының реакциясы қандай болады екенін анықтап көріпті. Таңғазылмен таң атырғандардың көңіл күйі керемет болары анық. Көрейік. Ой! 10 минут ұйқы адамның денсаулығына өте пайдалы. Кез келген жерде ұйқыңыз келсе, міндетті түрде ұйықтап алыңыз. Ой,
10 автобус келсе ғой, тасалыңызшы. Знакомы? Рахмет апай. Маған әсіресе ана егде жастағы апай ұнап қалды. Олай дейтін себебім, қызы ретінде қабылдап, ұйқысқанбаған шығар деп, жаңағы кішкене ұйықтап алған мүмкіндік беріп отыр. Екі адам солай істеді. Жаңа өзің айтып өттің ғой, осы сюжет басталмай тұрған кезде студияда да отырып, бір сәтке жарнама уақытында көшірімін алып алуға болады деп. Енді біздің қазір алматыға әріптесіміз Берікке сөз берейік. Студияға келген қонағын иығына басын қойып ұйықтап қалмай тұрғанда, Берік, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңде. Берік. Елордалық әртестерімізге алғыс білдіреміз және тікелей эфирде Таңшолпанды ары қарай Алматы студиясынан жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта Музарт Лайф тобының сері жігіттері Нұрхат Сегізбай және Серік Болсын Кішкенбай. Ассалаумағалейкім, қош келдіңіздер жігіттер. Ассалаумағалейкім. Қанғы көңіл күй, жалпы қал жағдайларыңыз қалай, барлығы дұрыс па? Жақсы, керемет. Жақсы жеттіңіздер ма? Жақсы жеттік, таңертең пробка жоқ, рахат, жақсы. Ерте келгеніңіз, сонысы жақсы. Енді Музарт Лайф тобындағы жалпы өзгерістер жайында да қазір айтатын боламыз. Оған дейінгі қойғым келіп отырған сауал, жаңа ғана біз көрермендердің назарына ұйқысы қанбаған адамның қоғамда ұйықтап қалған кезде, жалпы көпшілік жүрген жерде ұйықтап қалған кезде көпшіліктің қоғамның реакциясы қандай болатынын байқадық бейне көріністен. Енді сіздер әншісіздер, түнде көбінесе жұмыс істейсіздер, гастрольдік сапарларда, жолда жүресіздер, ұйқы қанбай дәл осылай қоғамдық орында ұйықтап қалған кездер болды ма сіздерде? Негізі баяғыда менде колледжде оқыған кезде болатын. Мынау қалқаманда сестрам үйінде тұратын. Сол кезде енді оқудан мына жақтан кеш шығамыз, сағат 9-лардан 10-лардан шығамыз. Пробка болады, не болады, ол кезде автобуспен жүреміз. Сол кезде қоғамдық көлікте ұйықтайсыз. Иә, қоғамдық көлікте ұйықтап, ары қарай Алтын Ордадан ары қарай өтіп кететін кездер болған. Әлбетте қоғамдық көлікте ұйықтайтындар орнынан тұрмаушы үшін сондай құлыққа басады ғой. Біз енді үлкен кісілер тұрғызбасыншы деп аяқ жағына барып отырып алатынбыз. Мойындадыңыз? Иә. Ал сізде ше? Есіме түспей отырып, ол маған сияқты ондай жағдай. Үнемі сергек жүрмін дейсіз. Үнемі, мен де таңертең ұйқыдан жетіп оянып, 8-де жұмыста боламын деген сияқты ғой. Жақсы, жақсы. Енді сіздердің негізгі жаңалықтарыңыз десек те болады. Біраз айтылды да, жазылды да бұл дүние. Музарт Лайф тобының құрамында өзгерістер бар, кәдімгі елеулі өзгеріс. Бұрын 4 жігіт едіңіздер, қатарларыңыз азайып, 2 болып қалыпсыздар. 2 жігіт неліктен топтан кетті? Бір келіспеушілік болды ма, реніш болды ма араларыңызда, әлде осылай шешім қабылдадыңыздар ма, ақылдаса келе? Жоқ, олай арамызда ешқандай реніш те болған жоқ, бір-бірімізді бір көңіл қалдыру ондай ешнәрсе болған жоқ. Осындай бір шешімге келдік. Негізі Музарт Лайф тобы басында шыны керек қой, шынын айту керек, төртеуімізде тарағанбыз. Төртеуіміз мүлдем тарап кеткенсіздер. Ақылдасып, осындай бір шешімге келдік. Сосын барып кейіннен енді
бір айдай сондай бір үзіліс болды, бір-екі айдай үзіліс болды. Сосын барып Серік болсын бауырымыз екеуміз ақылдасып, осындай бір шешімге келдік. Неге екеуміз сол Mozart Life тобын, сол атты ағаларымыздың шәкірттеріміз ғой, сол атты неге арға жалғастырмасқа деген сияқты. Осында бір шешімге келіп, екеуміз қазір дуэт боп, сол Mozart Life деген атты арғарай жалғастырамыз деген ойымыз. Демек, ел арасында, мысалы, Mozart Life тобы тарап кетті деген қауесет, онда өтірік болмай шықты ғой. Шын мәнде тарап кетіп, қайтадан екеуміз дуэт болып құрылдыңыздар, е, сонда? Иә, негізі, сонда бір тарап кеткеніміз рас болды да, содан кейін. Бірақ енді көбісі айтады, екеуі қалыпсыңдар, енді жалғыз қап қалмаңдар деген сияқты. Mozart Life бір адам болып жүрмесін деп енді айтып отырады елдер. Әзілдесіп, қалжыңдасып болса да айтып отырады. Бірақ енді айтқымыз келеді, осыдан кейін Mozart Life ұзаққа барады шығар деп үміттенеміз. Құдай қаласа бауырымыз екеуміз рахат етеміз. Екі бауырымыз қайтадан қатарға қосыламын деп ниет білдірген жоқ па? Негізі жекпе-жекке шығып жатырмыз ғой, қазіргі таңда бір неге проектке қатысып жатырмыз жобаға. Сол кезде біз жігіттерге ұсынған болатынбыз. Жігіттер төртеуміз сол жекпе-жекке шығып, ары қарай жұмыс жасап көреміз ба деп. Жігіттердің уақытша келмей қалды, содан кейін олар бастап кетті уже. Өздерінің жеке жұмыстарын, әндерін жазып, жеке концерттерін бермекші болып. Яғни осы салада, осы бағытта оларды еңбек етіп жатыр, иә? Осы бағытта, әрине, иә. Соның бәрін жасап кеткеннен кейін, үлгермейміз дегеннен кейін, онда біз шыға береміз. Жігіттер айып етпейсіздер ғой деп, иә, хорошо деп сөйтіп. Иә, өзіміздің бауырларымыз арамызда. Арамыз жақсы. Аман сәлеміңізді дейсіздер ғой. Аман сәлеміңізді. Енді бүгін бізге сіздер жаңа әнмен келіп отыр екенсіздер. Досыма деп аталатын ән. Бұл ән жайында айтып өтсеңіздер, авторлары кім, қандай туынды, қандай бағытта? Әннің авторы, ән жазған Арсен Казиев деген ағамыз. Сөзін жазған актер, өздеріңіз танисыздар. Бизнес по казахскиде ойнаған Рамазан Амантай деген жігіт. Перкош деген кейіпкермен танымал. Перкош. Сол сөзін жазған. Ең алғашқы әніміз, бауырымыздың екеуміздің. Ал бұрынғы Mozart Life құрамындағы жалпы квартет болып орындаған әндер сіздерде қалды ма? Иә, біз әрине орындаймыз оларды. Біз ағалар бар, жаңа ақылдасып істейміз. Өзіңізде орындай берсеңдер болады, бәрі сіздердікі деп, бәрі сіздер үшін жасалған деген айтып өткен болатын. Сол себептен ол әндерді біз екеуміз жаңаша болсын, ескісі болсын, сол қалыпта айтып шығамыз бәрін. Қайтадан жазып үлгердіңіздер ме? Жазып үлгердіңіздер. Бір екі үшеуін жазды. Екі үшеуін жазды. Екі үшеуін дауысымызды жазып, жаңа бағытта аранжировкасын өзгертіп дегендей ғой. Ал мынау енді жақында шыққан Досым әні, ол өзі аты айтып тұр ғой. Барлық достар, бауырлар, қазір біздің заман келді деп айтамыз негізі. Осы біздің бауырлардың арасында айтамыз сондай нәрсені. Сол барлық достарға арнап, сол қабыл алсын дейміз, Құдай қаласа. Тамаша, қазір санаулы минуттардан кейін бұл әнге құлақ түретін боласыздар, құрметті көрермен, сондықтан ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер. Бүгін енді жігіттер, сіздердің киіну стильдеріңізге қарап өзім тамсанып таңырқап отырмын. «Люди в черном» деген кино бар еді ғой, дәл сол киноның кейіпкерлеріндей болып отырсыздар. Жалпы кім сіздерге стилист, әлде өздеріңіз талғам бойынша жалпы киімді өздеріңіз таңдайсыздар ма? Негізі былай ғой, Нұрқат екеуміз чатта бар, WhatsApp-та. Желіде кәдімгідей жазамыз, не киеміз ертең. Соны жаңа талқылаймыз, ортаға суреттерді тастаймыз. Бір сөзбен айтқанда екеуміз отырып шеше береміз ғой. Қазір мынау енді қатты еліктеу емес, бірақ образды іздейсің ғой. Шетелде мысалы фотолардан қарайсың, Инстаграмнан, қазір Инстаграм желісінде. Солардан іздеп, мен өзіміздің образымызды іздейміз. Соны барып магазиндерге барып сатып алып, келістіріп келетіндей қылып сондай қылып жатырмыз. Шляпада бұл образдың бір бөлшегі. Иә, Серік Толсынға шляпа киюге рұқсат бермейсіз ау? Жоқ, тек қана маған. Жақсы, таңғы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Енді әнді көрерменге ұсынатын уақыт келіп қалған екен. «Досыма» деп аталатын жаңа ән Mozart Life тобының алғашқы туындысы, енді дуэт ретінде жазылған. Қабыл алыңыздар. Ендеше мархабат жігіттер, сахна сіздердікі. Ұлттық арнаның төрінде Mozart Life тобының жігіттері «Досыма» әнінің тұсаукесері, одан кейін жарнама болады. Таңшолпан ары қарай елорда төріне жалғасады. Досым, өзің мен өтті балалық шақ көп күн. Жан жүрегім мен саған ұқсап кеттім. Әңірден өзіңдей дос тілеген. Досым, кейде тірліктен жалығып кетемін.
сол кезде саған асығып жетемін. Себебі жігітше жақсы көрем. Жүректесім-ау, тілектесім-ау, досым. Өзіңсіз күн өтпес, арадан күл өтпес, жан досым. Тілектесің-ау, досым. Жүргейсің аман, сендей достар маңдаған. Қалсын, елі біз кермей сөзін бар адамның. Шақтарда өзің ғана қалдың. Екеуміз егіз бір өмір дейміз. Досым, бірге өтсінші болашағымызда. Бірге өтсінші балашағымызда. Біз енді ешқашан гүлінбейміз. Жүректесім, тілектесім-ау, досым. Өзіңсіз күн өтпес, арадан қыл өтпес, жан досым. Жүректесім-ау, тілектесім-ау, досым. Жүргейсің аман, сендей достар маңдаған. Қымбатты көрермендер, мінекей Алматы студиясынан кейін біз эфирді одан әрі қарай Елорда төрінен жалғастырамыз. 92-ші рет өткен Оскар 2020 әлемнің назарын өзіне аударды. Кіл мықтылар марапатталған жиын әлі де елдің аузында. Бірақ ең әсерлі сәтін басқа бір жайтпен байланыстырған болар еді. Енді Оскардың жеңімпаздарымен байланыстырған келген шығар, ия? Мүмкін сен күтпеген жандар жеңіс тұғырынан көрінген болар. Жоқ, енді қай-қайсы болса да... Әлі, сен ойлағандай болды ма бәрі? Паразиттер де бар ма? Жоқ, паразиттер маған өте қатты. Ең ұнаған фильм осы. Енді, жоқ, енді қай-қайсы болса да бұл марапатқа лайықты. Енді менің бір риза болғаным миллиондардың кумирі Киану Ривстің салтанатты жиынға анасымен келгені. Көпсі анасымен бар. Киану Ривст, негізі әрдайым бір сондай... адамдардың жүрегін елжіретіп жүретін ісімен әрі кез есте қалып жатады. Енді бұл жангерлердің жүрегін сөзсіз жібітіп жіберген анық. Ананың көңілі балада, баланың көңілі жан ана деп тұрғанын айқын дәлелдеді деп ойлаймын. Шын мәнінде, құрметті көрермен, Киану Ривз өз іс-әрекетімен аналарға деген ерекше назардың әрдайым биік болу керек екенін айтып тұрған сияқты. Иә, сонымен қатар негізі мен бір тағы бір Киану Ривз туралы
бір ақпаратты айтқым келеді. Оның есімі гавай тілінен аударғанда таудағы самал, жел деген мағына береді екен. Иә, ол шынымен де атына заты сай таудай азамат деп айтуға болады. Жел сөз желкенің қисайтпағанын танымалдылығы таным алуға тұрарлық Киану Ривз болды. Иә, шынымен де мектеп кезінде дәптеріміздің сыртында тұратын еді суреті. Иә. Оның адамдығы туралы енді толығырақ тілшіміз де бейне материал жасаған екен, көрейікші. So I let myself in. Кино жұлдыздың тапқан табысы шалқы өмір сүруге жетерлік болса да, ол қарапайым қалпын жоғалтқан емес. Өзге әртістерше жеке көмекші де, күзетші де ұстамайды. Қарапайымдылығы сондай қамал алатын 40 жасында. Қамал алуға мүмкіндігі бола тұра кішігірім үйді қанағат тұтқан. Таңғаларсыз, бірақ бұл оның алғашқы жеке баспанасы екен. Бұған дейін ол қонақ үйлерді мекендеген. Голливудта оның мырзалығы мен мейірімділігі жайлы не бір аңыздар өріп жүр. Мысалы, «Шайтанның қорғаушысы» фильмінде басты рөлді сомдауға Аль Пачиноны шақыруға қаржы жетпеген. Осыны білген Киану қиналмастан өз гонорарын қысқартуға ұсыныс жасатты. Жомарт жанның арқасында жұртқа мәлім актер фильмнің төрінен табылды. Дүниенің соңына түспеген бұл актердің мырзалығы мұнымен бітпейді. Қосалқы Құран драмасында да Джейн Хэкменмен бірге жұмыс істеу үшін ол өз еңбекақысының 90%-нен бас тартқан. Бұл жомарттық па, әлде ақымақтық па? Шыны керек, оның атағын шыңға шығарған туынды «Матрица» ғой. Өмір жолы да, өнер жолы да оңай өрілмеген Киану Ривз бұл фильмде басты рөлде ойнамауы да мүмкін еді. Өйткені бастапқыда авторлар оның орнына Уилл Смитті шақырған. Әйтсе де Уилл бұл фильмді аса танымал болмайды деп менсінбей, бас тартады. Сөйтіп бізге Киану Ривздің орындауындағы шедеврді тамашалауға мүмкіндік берді десек артық айтқандық болмас. Ол мінберге шығып бара жатқанда төмен қарауды ұмытқан емес. «Матрицаның» түсірілім алаңына келгенде барша ұжыммен қол беріп амандасатын көрінеді. Тіпті барлығына күнде түске салып беріп отырған. Гримерлер мен арнайы эффект мамандарының еңбегін ерекше елеп, өзінің тапқан табысының 80%-ын соларға бергізген. Түсіру тобына декорация құратын жұмыскердің жағдайы төмен екенін естіп, оған 20 000 доллар сыйлай салған. Қошемет! Киану Ривздің көшеде үй-күйсіз жүрген адаммен бірге тамақтанып отырған сәті папарацидің арқасында жұртты сүйсіндіре түсті. Ол тіпті туған күнінде аста ток шоусыз саябақта отырып жалғыз қарсы алған кездері болған. Бұл тек тілегіме әлде хайпқа деген ептілегіме, кім білсін? Бастысы оның адамдығы мен адалдығында ғой әңгіме. Кианудың қатерлі ісікке қарсы құрған қоры барын біреу білсе, біреу білмес. Тіпті лейкемия дертіне қажетті препараттарды жасау үшін 5 миллионнан астам қаржы инвестициялаған. Биікке шығу оңай, ал сол биіктікті сақтап қалу ең қиыны. Киану бұдан қиналмайтын сияқты, өйткені ол адам деп айтуға ұялмайтындай ақ адам. Иә, Киану Ривздің қарапайымдылығы соншалық, ол өзінің кадрда жасаған трюктерінде көп сөз қыла бермейді. Қазір актер біртіндеп каскадерлардың көмегімен бас тарта бастаған. Әрине, актердің бас амандығын бәйгеге тіккісі келмейтін режиссерлар көбінесе өз қалауларымен қиын трюктарда адам алмастырып жатады. Мен оны өздеріңіз де білесіздер. Дегенмен олардың басым көпшілігі Киану Ривз трюктарының 90%-ын өзі жасайды деп пікір білдірген. Ярасында Киану Ривздің «Жылдамдық», «Матрица» және «Джон Уик» фильмдерінде өз жанын шүберекке түйіп, қиын трюктарды өзі жасағанын білеміз, естедік, бүкіл таблоидтар жазды. Ал енді тағы бір қызықты тақырыппен бағдарламамызды жалғастырайық. Киану Ривздің фанаттары біраз риза болып қалған шығар. Әдемі көйлекті киіп қана қоймай, жеуге де болады екен. Калифорния штатының тұрғыны әйгілі актриса Дженнифер Лоуренстің осыдан бірнеше жыл бұрын Оскар сыйлығын аларда киіп шыққан әдемі көйлегін жемістен жасап шығарды. Көшірмесін, қателеспесе ме? Иә, қазір көріп отырсыздар, талантты суретші. Ол үшін кәдімгі анарды пайдаланған. Жемістің қабығынан актрисаның бейнесін, бас киімін жасап, көйлектің етегін анардың дәнімен көргем деген. Мінекей. Өте әдемі, иә?
Әрине, енді бұл актрисаның көйлегі ақ түсті болатын, бірақ енді мына жерде қызыл түске айналып кетіпті. Дәмді әрі пайдалы жемістер қымбас тартады. Осы көйлек жылдың ең үздік көйлегі болып марапатталған есімде. Және осы көйлекпен құлаған дес, қателеспесем. Иә, өте танымал. Міне, құлаған сәті көрініп жатыр. Сен айтып ауыз жиғанша? Иә, Оскардың өзінен бұрын осы актрисаның құлаған көп талқылады. Иә, не үшін құлады екен? Енді ыңғайсыз ғой. Сүрініп құлады ғой. Көбінесе осы Оскар тағы да басқа үлкен жаңағы премияларда өте ыңғайсыз, жүруге ыңғайсыз, жаңағыдай етегі ұзын, әйтеуір құлайтындай жағдайға жеткізетін көйлектерді неге киіп алады осы актрисалар? Әншілер. Әдейі киетін шығар енді. Етегінің өзіне қанша адам жұмылады? Барлығы етегін көтеріп, біреуі қолын көтеріп деген. Ойымша командасы таңдаған, дизайнерлермен алдын ала келісімшарт жасаған және дизайнердің ұсынысы. Бәрі де сол қызыл кілемде ең ерекше адам болғысы келеді, сондықтан осындай құрбанға барып жатады. Иә, енді әлгіндегі дәмді көйлек деп жатырмыз ғой, жалпы шетелдіктер біз сияқты тағамға қасиетпен қарамайтын сияқты. Ысырап қылудан да қашпайды, бірақ азық-түліктен түрлі көрмелер өткізіп жатады. Тәттіқұмар болсаңыз Польшаға барыңыз, ол жерде тәтті пончик жеуден жарыс өтті. Бірге көрейік. Поляктарды артық салмақ, керексіз калория деген терминдерді ұмыттыратын семіз бейсенбі деген мейрам бар. Олар жылына бір болатын семіз бейсенбіні атап өту үшін кондитерлік дүкендерге барып, тәттілерді толтырып алып, қалаған мөлшерде жей береді. Жылда тәтті тоқаш жеуден жарыс та өтеді. Биыл оған Краков қаласының 8 тұрғыны қатысты. Алдарында тұрған тоқаш толы ыдысты тез босатқан адам чемпион атанады. Бес минуттың ішінде осынша тәттіні тауысып, жеңімпаз атанған Мариуш Петровский бұдан бұрында тоқаш жеуден екі дүркін чемпион болған екен. Зейнетте де қызық өмір сүруге болады. Мәскеу маңындағы ауылдардың бірінде тұратын зейнеткер өзінің үйін көркем өнер галереясына айналдырған. Ашық аспан астындағы музейді безендіруге осы уақытқа дейін бөтелкенің 2 тоннадай қақпағы кеткен. Ол бұл идеясын 2013 жылы қолға алған. Басында бөтелке қақпақтарын қоқыстан көшеден жинап жүрген. Кейін көршілері көмектесіп, соңынан бүкіл ауыл қолдаған. Зейнеткер 30-ға жуық туынды құрастырған, дені танымал анимация кейіпкерлері. Ең ұзақ жобаны 3 ай жасаған. Қария бұл өнер оған шабыт беріп қана қоймай, жүйке жүйесіне де оң әсер етіп, тыныштандыратынын, шаршағанын басып, күш беретінін айтады. Бүгінде оның үйі туристер арасында аса танымал. Ең суық астаналардың бірі есептелетін сол Мәскеуде бәйшешек күлдеп жатыр. Көршілердің бас қаласында ауа температурасы биыл қыста 0 градус Цельсийді құрап рекорд орнатты. Сөйтіп Мәскеуге көктем ерте келді. Ал қысқы спортты жаны сүйетіндер қала маңынан қар таппай әлек. Ресейдің Арктикаға жақын орналасқан ескерсек, мұндай жылы қыстың орын алуы тарихта тұңғыш рет. Ал қардан мезі болған тұрғындар Мәскеу көшелерінің ерте гүлденгеніне қуанышты. Тағы да ұйқысыз түндер, тағы да тартысқа толы матчтар. Бүгін және ертең Чемпиондар Лигасы 1-8 кезеңінің кезекті ойындары өтеді. Челси мен Бавария, Наполи мен Барселона, Лион мен Ювентус, Реал Мадрид пен Манчестер Сити келес кезеңге жолдам ойнатады. Өткен аптадағы матчтар интригаға толы болғанын ескерсек, бұл жолғы жұптар да жалықтырмайтын, ойын көрсететініне сенім мол. Енді командалардың әрқайсысы өз елінің ішкі чемпионаттарында үздіктер болғанмен, кәрі құрлықтың басты бәсекесінде сол қарқынмен ойнай ала ма екен? Абылай Ғаділжанұлының шолуынан білсек. Бүгін түнде жасыл алаңда жасындай жарқылдайтын алғашқы жұп Челси мен Бавария. Бұл екі команда арасындағы матчтар тарихы тереңде жатыр. Олар өзара 6 матч өткізген. Сонау 2012 жылғы Мюнхендегі финал естеріңізде шығар. Неміс машинасы мен аристократтар арасындағы аса тартысты ойында ағылшындардың асығы алшысынан түсіп, кубокты көкке көтерген еді.
Ал қазір қос командадағы жағдай мүлдем басқаша. Сол финалда Челси сапында ойнаған Лэмпард бүгінгі күні сол аристократтардың бас бапкері. Қос команданың да ойын стилі өзгерді. Дегенмен көпшілік неміс командасына акцент береді. Себебі топтық кезеңнің өзінде Бавария қарсыластарын қорытынды голдар саны бойынша 24-5 есебімен ұтқан. Ішкі чемпионатта да алдына жан салмай келе жатыр. Ал ағылшындар Премьер Лигада бірде көл, бірде шөл болып өнер көрсетіп, топтық турдың өзінде ілініп шалынып, әрең дегенде плей-оффқа шыққан. Десек те, доп дөңгелек, бәрін ойын көрсетеді. Келесі жұп Наполи, Барселона. Сөз жоқ, каталондықтар фавориттерсіз. Бәлкім солай да шығар, дегенмен олардың осы матчта жеңіп шығуына мотивация берер бірде бір себеп бар. Ол бапкер Гаттузо. Қызуғанды коуч өз командасын топтық кезеңнен оңай алып шыққанымен, плей-оффта азуын айға білеген Барсаға топ ете қалуы италиялық бапкерді ауыр күрсіндіргені сөзсіз. Десек те бұл допты беріп қойып, қорғаныста жатып алады деген сөз емес. Наполиде италиялық мінезді командалардың бірі. Топтық кезеңнің өзінде алғашқы матчта Ливерпульді 2-0 есебімен ұтып, сенсация жасағаны естеріңізде шығар. Ал Барса бабында. Локомотив Месси Қатарда бар кезде каталониялықтар уайымсыз ойнайды. Футбол сарапшыларының көбі Барселонаны келесі кезеңге өтуімен құттықтап та жатыр екен. Әйтсе де біз білетін Гаттузо бір тосынсы әзірлейтіні анық. Матчта көре жатармыз. Ал ертең түнде Роналду бастаған Ювентус Францияға қонаққа барады. Жергілікті Лионмен ойнайтын кәрі сеньора бұл клубпен 4 ресми ойын өткізіпті. Біреуінде де жеңілмеген. 3 жеңіс, 1 тең есеп. Қос команданың қазіргі қарқынына қарап отырып, сенсация болады деу қиынырақ. Аса сауатты Сари жеңісті оңайлықпен беретін бапкер емес. Жеңілгенді жек көретін Криштиану да Қатарда. Ал ішкі чемпионатында шалынып жығылып 7-ші орында келе жатқан Лионға тек сәттілік тілеуден басқа айтарымыз жоқ. Осы плей-офф кезеңінің орталық матчы деп атауға тұрарлық Реал Мадрид пен Манчестер Сити арасындағы ойынды жанкүйерлер асыға күтіп жүргені анық. Қос жылтырбас бапкер Зидан мен Гвардиола бізге тартысты матч сыйлайтынына күмән жоқ. Десе де соңғы уақыттағы ағылшын командасы маңайындағы қаржылық даудамай ойыншыларға психологиялық тұрғыда әсер етіп кетпесе болды. Дегенмен былтырғы Премьер Лига чемпиондары, Чемпиондар Лигасының жартылай финалистері доп қуалауды жақсы көретін команда. Агуэро, Стерлинг, Сане секілді шабуыл өтін өткір алмастай қиып түсіретін трио барда Гвардиоланың ұйқысы тыныш. Ал осы турнирдің рекордсмендері саналатын корольдік клуб көпке қалықтап жүрген командаларды жерге түсіруді жақсы көретін ұжым. Бұл жұп арасындағы матч сөз жоқ футбол сүйер көрерменді түнімен теледидар алдына телміртетіні сөзсіз. Ал қазір біз айтқалы отырған спорт былай қарағанда өте қиын көрінуі мүмкін, бірақ әлемде сноубордты бір жасынан бастап үйрене бастайтын сәбилер де бар екен. Иә, мына видео өте танымал. Осы сияқты кішкентай сары балапандар. Иә, Саюми сноубордты бір жас 4 ай кезінде үйреніп бастапты. Тіпті бізден де артық деп еді. Бүбе бірақ сырғанаған кезде тепе-теңдікті қалай ұстап тұр деп таңғалатынымыз анық. Үйретіп жатырмын. Мына кішкене ересектеу сияқты. Демек әкесі де анасы да сноуборд тебетін болып шықты ғой, әйтпесе бала үйрене қою қиын. Бәрекелді. Бірақ енді сноубордқа бір жас 4 ай деген өте кішкентай сияқты әлі. Мен теуіп жүрмін. Таудың етегінде туып өскендер сияқты. Енді әкесі істеп келген екен, қиындығы бола қоймас деп ойлаймыз. Иә. Бәрекелді. Керемет. Тамаша. Енді статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, әлемде 30 миллион адам сноубордпен айналысса, оның ішінде 25% нәзік жандар екен. Ал әрбір 6-шы сноубордшы небәрі 7 мен 11 жас аралығында. Енді бұдан шығатын қорытынды. Сноуборд экстремді спорт, бірақ оны үйрену оңай. Біздің әріптесіміз Серкүл Сұлтан қажыда бұл спортқа қызыққан сияқты. Ендіше бірге тамашалап көрейік, не шыққан. Көрейік.
Қайырсан, құрметті көрермен, бір қызға адамдардың 70%-дан астамы сноубордты бірінші күннен бастап үйреніп кете алады екен. Әрине, нұсқаушының көмегімен. Осыған орай, бүгін бізде сноуборд теуіп көруге бел будық. Ең бірінші қажет затты таңдап алайық. Ол үшін бізге нұсқаушының көмегі қажет. Маған сноуборд тақтайшасын таңдауда көмектесіп жіберсеңіз. Сноубордты таңдағанда адам бойына сәйкес, егіне дейін болу керек. Бұл маған сәйкес келе ме? Кішкене үлкенде болады, бірақ осындаймен үйретуге болады. Егер тым кішкентай болса, қандай жағдайлар болады? Тым кішкентай болса, құлай бересіз мысалы. Тым үлкен болса, бұрауға қиын болады сізге. Оны управлять етуге. Сноубордтан мысалы сізге сол жағымен бұл. Түскенде, қырдан түскенде сол жағымен ыңғайлы болса, бұны регуляр дейді. Оң жағымен ыңғайлы болса түсігі, оны гуфи дейді. Оны мыналар біздер настраивать етеміз. Жақсы, рахмет. Ендеше тақтайшамызды алып, аяқ киімімізді киіп, тауға қарай шықсақ. Қатты бойлау керек. Аяқ ойнамау керек соның ішінде. Негіз шаң қиын ба, әлде сноуборд тепкен үйренген қиын ба бірінші күні? Ашы сноуборд қиындау. Аяғым ыңғайлы сияқты. Қазір тақтайға тұрып тепкен кезде көреміз. Мына тақтайшаға екі аяғыңыздың тұсаулы болатынын ойлаған кезде әрине қорқынышты, бірақ таза ауа, қар, нағыз қысқы спорттың қызығы екенін өздеріңіз білесіздер. Әрі әлемдегі қысқы спортты жақсы көретін адамдардың 20%-дан астамы сноубордты таңдайды екен. Яғни бұл қауіпсіз деген сөз. Ендеше теуіп көрейік, қазір көреміз қаншалықты қорқынышты болатынын. Қараңыз, нағыз екі аяғыңыз байлаулы, енді жүру мүмкін емес, сондықтан істеу керек құрмет. Табанын көтересіз? Табанын, иә? Осылай көтересіз. Табанын. Так. Мынау қара бугіл деп аталады. Оны сол қолмен ұстайсыз. Сол қолмен ұстаймын, иә? Оң қолмен тұрақты ұстайсыз. Былай, иә? Сіздің салмақты оң аяқты басасыз. Былай. Сол аяқты сноубордты сіз бұрып отырасыз. Жіберемін, иә? Иә, былай управлять етесіз, бұрып отырасыз. Опа! Бір ескеретін жайт, сноубордты тепкен кезде адамның барлық бұлшық еті қозғалысқа түседі. Сондықтан алдын ала жаттығу жасап, дұрыс демала білуде өте маңызды. Мен сноуборд тебуден аспал жолымен көтерілу қиын сияқты меніңше. Ал сырғанай алмай отырып қалсаңыз, орныңыздан тұру үшін оң қолыңызбен сноубордтан ұстап, сол қолыңызбен жерге көтерілу қажет. Бірден сырғанай жөнелуіңіз мүмкін. Тоқтау үшін өкшелеп басыңыз. Әрине сноубордты құламай үйренген жан әлемде кемде кем. Ең бастысы қауіпсіздік шараларын ескерсеңіз болғаны. Өйткені бұл спортта да жарақат алып, беті қайтып қалатындар жоқ емес. Ал үйреніп алсаңыз, ол нағыз адреналин. Ендеше қыстың қызығынан құр қалмаңыз, сноуборд тебуге сіз де келіңіз. Иә, өте тамаша. Ал 6 жасында сноубордтан бірнеше мәрте рекорд орнатқан Василиса Ермакова Гиннес рекордтар кітабына кіре алмай қалды. Экстримді спорттың барлық мүмкіндіктерін игерген 6 жасар қыз күніне 5 сағаттан дайындалады екен. Әрі соның арқасында танымалдылығы да артқан. Иә, бір өкініштісі ол әлемдік рекордтар кітабына жасы жетпегендіктен іліне алмады. Әйгілі кітапқа рекордшылар 16 жастан бастап қана тіркеле алады. Десе де Василисаны әлеуметтік желідегілер сноуборд вундеркинді деп атап кеткен. Ол тек рекорд қана орнатып отырған жоқ, бұған дейін сноуборд тарихында болмаған трюктер де жасаған. Гиннеске ену үшін бірнеше өтініш жіберіп те үлгерген екен. Ол экстримге өте құштар бала. Жазда скейтбордшылармен жасына сай сағатына 28 сағат жылдам, 48 сағат жылдамдықпен ресейлік рекордты жаңартқан болады. Иә, Василисаның жаттықтырушысы, әкесі ол да сноубордшы, қызын осы спортқа 3 жасынан бастап баулыған көрінеді. Әкесі мен қызының арманы олимпиада ойындарында алтыннан алқа тағу. Былай қарағанда тек бастың өзі ғана келе жатқан сияқты мына жерде. GoPro, иә, не деген жылдамдық мынау?
Ал енді мінекей. Енді қымбатты көрермендер, спортпен айналысыңыздар дейміз. Енді біз кезекті шағын жарнамаға берейік, одан кейін қайта жүздесеміз. Дәл қазір уақыт таңғы сағат 9:00. Қымбатты көрермендер, біз Таңшолпан 3-ші сағатына қадам бастық. Таңшолпан көңіл толқыны. Ұйқыдан оянып бізді көріп отырған болсаңыздар, бүгін де сәтті күн болсын дейміз. Ал көрермендер үшін ән салшы гитара емес, күй тартшы гитара деген келіп отыр. Неге мен олай айттым, білесіздер ме? Өйткені қазір біз видео көрсетеміз. Домбыра мен күй егіз ұғым негізі шын мәнде. Гитара мен күй тарту әрине екінің бірінің қолынан келмейді. Бұл көпшілік үшін де қызық көрінуі мүмкін. Қараңыздар. Бауыржан Шолқыбаев есімді гитарашы. Ол да қазір ғаламтордың жұлдызына айналды. Оның гитарамен орындауындағы Адай, Көңіл толқыны, Әлхиссасында қазақтың керемет күйлері жүректің қылын шертетін. Иә, таңдай қақтырар талантқа кенде емеспіз. Әсіресе заманның үнімен ұлттық болмысты ұштастыра білген өнерпаздардың орны тіптен бөлек. Ұлттық бояудағы ұстанымыз да, қадамымыз да қарыштай берсін деген тілекпен кезекті тамаша әнге берейік. Кел досым, сізде сейек біз тағы, жарасы бәні бірге болсын, дәйім бар достардың жаны. Қасында, достар болсын қасында, бас қосып бүгін. Қамасын су көңілдай жүр
біздің жігіттер гитара мен күй орнап таң қалдырып жатса, 80-нен асқан Беларус Лида Драбышевская кәдімгі шамның көмегімен гитарада ойнап, атақты блюзбен дуэт жазып жатыр. Лида әжейіміз музыкаға жаны құштар жандардың бірі, зейнеткер, музыканттың шығармашылығына тіпті америкалық MTV арнасы да қызыққан. Соның арқасында кәдімгі шаммен гитарада ойнайтын әже атақты блюз орындаушысымен дуэт жазды. Видеоларды. Шынменде талантты адам обасында танымал болайын деп ойламаса, бәрі сәтті болады деп ойлайды. Жай ғана талантын тарту етіп жүрсе. Лампамен е? Иә, шаммен. Кімнің ойына кетті? Музыканттың басты ерекшелігі қолдарының әлсіздігінде екен. Оның гитара сымдарын қысып ұстауға мүмкіндігі болмаған, сондықтан кәдімгі шамның көмегімен аспапта ойнай бастаған. Бұл әрекетті Лида Драбышевская-ның әлемге танымал еткенін міне өзіміз көріп отырмыз видеодан. Ал бұған дейін, шынымен де мінекей. Ары қарай жалғастырайық, бұған дейін Висконсин штатының тұрғыны кәдімгі дүкендердің біріне кіріп, барабанда ойнап, ғаламторды жарды. Мэри Хвизда жас кезінде рок-топтың мүшесі болған, оның бұл видеосын бірнеше күнде 3 миллионнан астам адам қарап хит болды. Бәрекелді, бәрекелді Мэри. Дәл осындай болу керек негізі өмірде. Анау біреулер осыған мен бір таңғалатыным осы әжеге америкалықтар бір негатив пікір айта ма екен? Айтпайды әрине. Біздегі сияқты. Бізде негатив пікір айта ма? Айтады, мынандай мысалға қазақтың бір әйелі әжесі осылай гитарада осындай барабанда отырса, айтады, немере шөберелеріңе неге қарамайсың, неге бір нәрсе осындай жасқа келіп, қар түйе ойнақтаса, кәр түйе ойнақтаса жұт болады деп қосып ойлар арасында. Данияр, негізі шын мәнінде негатив айтатындар мүмкін есте қалады шығар, бірақ позитив айтатындар да көп. Мысалы, бір тойда әжей шығып акапелламен бір әнді айтып берсе, жарты зал қолдайды, жарты зал күледі. Дәл сол сияқты жағдай ғой, сондықтан біздікілер гитарада орындамас мүмкін, барабанда да ойнамас, бірақ олар қазақтың халық әндерін әдемі орындайды. Біз оған үйреніп қалғанбыз деп тұр. Бірақ қазақтың халық әндерін орындаған менде ол кәдімгідей қалыпты жағдайда қабылданады, ешкім маған ах деп таңғалмайды ғой. Барабан керемет. Енді Мэри Хвизден жасы 90-нан асқан Мария Пушта қалысар емес. Германияда тұратын бұл әже синтезаторда керемет ойнап тамаша ән салады. Мінекей қазір көріп отырсыздар. Меніңше бұл оның жеке студиясы. Студиясы сияқты, иә. Біздің біраз аранжировка өңдеушілер маған қызғана қарайтын шығар. Кезінде ән өңдеуші болған шығар бұл апа. Қыздардан бар ма ән өңдеушілер? Қыздардан ән өңдеушілерді кездестірмек. Максиге барып, ән жаздырар ма едіңіз бұл әпшет? Жоқ. Басқаша бағытқа өзгеріп кетуі мүмкін ба? Жарайсыз. Негізі қартайған уақытта осында дүниелермен айналысу керек. Әдем қартайған. Яғни сен қартайған кезде не істейсің? Мен ба? Мен шындықты айтқаның үшін рахмет. Мен не дейсіз? Телевидениеде отырып, анау несіпті неге былай сөйлейді? Қазіргі жастар оңбайды. Мынау неге былай сөйлейді деп. Негізі біз әзілдесек те Даниярға айтып жатамыз ғой, мысалы сен кейін қартайғанда қандай шал болады екенсің деп. Алла сол күнге жеткізсін енді. Иә, әдемі қартаюды жасына ең бастысы. Жалғастырамыз одан әрі қарай. Таң шолпан көрермендері үшін маңызды дүниені айта кетейік. Енді осындай кезде біздің шығармашылық ұжым ерекше бастаманы қолға алғаны естеріңізде шығар. Нақтырақ айтқанда, таң шолпанның әнұранын орындау бойынша челлендж жарияланды. Әзірге тек балалар ғана келіп жатыр. Видеолар менің ойымша жаңағы сияқты қарт кісілерді де тіпті керемет болушы еді. Орындатқызып түсіріп жіберсеңіз, анаңыз да балаңыз да бәрі қуанып қалады деп ойлаймын. Ол үшін сіздер қымбатты көрермен таң шолпан әнін нақышына келтіре орындап, мүмкіндігіңізге сай бейнебаян түсіріп, әлеуметтік желідегі парақшаңызға салуыңыз керек. Әннің сөзі таң шолпан төменгі сызықша TV парақшасында жүктелген. Бейнежазбаны жүктегенде де таң шолпанның таң шолпан TV парақшасын белгілеуді ұмытпаңыз. Креативті әрі мазмұнды қызық бейнежазбаларды қымбатты көрермен сіздерден аса күтеміз. Ендеше бақсындап бәйгелі болыңыздар дейміз. Осы бастама бойынша бүгінге арнайы видео
Атырау облысынан келіпті. Енді Исатай ауданы Жанбай ауылында тұратын 8 жастағы Нұрахмет. Кішкентай көрерменіміз әртістік қабілетімен өзіміз 5 деген баға бердік енді ол жігітке. Ал сіздер қандай баға бересіздер? Көрейік. Көрейік. Құдай ау. Оятып тау мен даланы, тербетіп ән мен қаланы, тамылжып таңның атқанын, таң шолпан еске салады. Таң шолпан таң нұрындай арайлы, таң шолпан әнге бөлеп бұңайды, таң шолпан таң қалдырып талайды, таң шолпан бүл әлемге тарайды. Енді өз пікірімді. Менің ойымша аналар осы кезде бүкіл балаларының ерекше қабілеті, таланты, дарынын көрсетіп, елге танытып қалудың жақсы тәсілін тапқан сияқты біздің челлендж арқылы. Бірақ енді бізге біздегі дайын әннің мәтіні дайын орындаушылардың орындауындағы әнді емес. Өздеріңіз жаңағы балаларыңыз өздерінің дауыстарымен орындаса әнді тіпті керемет болушы еді. Жаңа өзіміз айтып өткендей апаларымыз, әжелеріміз. Синтезатордан. Әжелер хоры бар ғой. Иә, бірге осы әнді орындаса, менше әдемі шығатын сияқты. Енді біз Нұрахметке жарайсың дейміз. Осы челленджі одан әрі қарай қымбатты көрермендер бірге жалғастырайық. Ал енді бізде дәл қазір шағын жарнама, одан кейін қайта жүздесеміз. Біз бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. 92-ші рет өткен Оскар 2020 әлемнің назарын өзіне аударды. Кіл мықтылар марапатталған жиын әлі де ел аузынан түскен жоқ. Бірақ ең әсерлі сәтін басқа бір жайтпен байланыстырған болар еді. Әрине, бұл жерде ең бастысы осы Оскардың жеңімпаздарына ауған назар сияқты. Кім қандай фильмдегі қандай актер болмаса, қандай актриса жеңімпаз атанды деп өз ойыңмен жеңімпаздардың сәйкес келмеген сәттерде болған шығар. Енді Америка Құрама Штаттарының президенті Дональд Трамптың өзі «Паразит» фильмі қалай Оскар алып жүр деп өзінің де таңданысын жасырған жоқ. Бірақ Дональд Трамптың азиаттарға деген сүйіспеншілігі туралы үндемей қояйық, бұл жерде. Бірақ дегенмен де «Паразиттер» фильмі ең лайықты фильмдердің қатарынан болған көп деген көрермендер айтып жатыр. Енді барлығы марапатқа лайықты. Мені риза қылған миллиондардың кумирі Киану Ривздің салтанатты жиынға анасымен келгені. Иә, ол шынымен де бұл құбылыс бәрімізді де таң қалдырды. Бұл есіме дүние жүзіне шайылған жангерлерінің жүрегін елжіретіп жіберді. Ананың көңілі балада, баланың көңілі жан ана деп тұратынын айқын дәлелдеген сияқты осы әрекетімен. Негізі оның есімі гавай тілінен аударғанда таудағы самал жел деген мағына береді екен. Шынымен де атына заты сай, таудай тұлға деп айтуға болады. Желсіз желкенің қисайтпағанын танымалдылығы таным алуға тұрарлық азамат бол. Иә, мақтап жатырмыз. Шын мәнінде әрбір азамат осылай анасын алақанына салып, бүкіл еңбегінің негізгі түп төркінінде осы ана деген тұлға тұрғанын мойындап жүрсе, менің ойымша бүкіл ел оны осылай жақсы көретін болады. Жалпы Киану Ривздің адамдығы туралы әртүрлі пабликтерде, әртүрлі мессенджерлерде, әртүрлі басылымдарда жазылып жатады. Қандай ол қарапайым, қандай ол метромен жүреді, қандай керемет жігіт, қандай қарапайым жігіт. Тілшіміз де сол туралы айтқысы келіп тұр, көрейік. Yeah.
Кино жұлдыздың тапқан табысы шалқы өмір сүруге жетерлік болса да, ол қарапайым қалпын жоғалтқан емес. Өзге әртістерше жеке көмекші де, күзетші де ұстамайды. Қарапайымдылығы сондай, қамал алатын 40 жасында. Қамал алуға мүмкіндігі бола тұра кішігірім үйді қанағат тұтқан. Таңғаларсыз, бірақ бұл оның алғашқы жеке баспанасы екен. Бұған дейін ол қонақ үйлерді мекендеген. Голливудта оның мырзалығы мен мейірімділігі жайлы не бір аңыздар өріп жүр. Мысалы, «Шайтанның қорғаушысы» фильмінде басты рөлді сомдауға Аль Пачиноны шақыруға қаржы жетпеген. Осыны білген Киану қиналмастан өз гонорарын қысқартуға ұсыныс жасапты. Жомартшаның арқасында жұртқа мәлім актер фильмнің төрінен табылды. Дүниенің соңына түспеген бұл актердің мырзалығы мұнымен бітпейді. Қосалқы Құран драмасында да Джейн Хэкменмен бірге жұмыс істеу үшін ол өз еңбекақысының 90%-нен бас тартқан. Бұл жомарттық па, әлде ақымақтық па? Шыны керек, оның атағын шыңға шығарған туынды «Матрица» ғой. Өмір жолы да, өнер жолы да оңай өрілмеген Киану Ривз бұл фильмде басты рөлде ойнамауы да мүмкін еді. Өйткені бастапқыда авторлар оның орнына Уилл Смитті шақырған. Әйтсе де Уилл бұл фильмді аса танымал болмайды деп менсінбей, бас тартады. Сөйтіп бізге Киану Ривздің орындауындағы шедеврді тамашалауға мүмкіндік берді десек, артық айтқандық болмас. Мінберге шығып бара жатқанда төмен қарауды ұмытқан емес. «Матрицаның» түсірілім алаңына келгенде баш ұжыммен қол беріп амандасатын көрінеді. Тіпті барлығына күнде түске салып беріп отырған. Гримерлер мен арнайы эффект мамандарының еңбегін ерекше елеп, өзінің тапқан табысының 80%-ын соларға бергізген. Түсіру тобына декорация құратын жұмыскердің жағдайы төмен екенін естіп, оған 20 000 доллар сыйлай салған. Қошемет! Киану Ривздің көшеде үй-күйсіз жүрген адаммен бірге тамақтанып отырған сәті папарацийдің арқасында жұртты сүйсіндіре түсті. Ол тіпті туған күнінде аста ток шоусыз саябақта отырып жалғыз қарсы алған кездері болған. Бұл тек тілегіме әлде хайпқа деген ептілегіме? Кім білсін? Бастысы оның адамдығы мен адалдығында ғой әңгіме. Кианудың қатерлі ісікке қарсы құрған қоры барын біреу білсе, біреу білмес. Тіпті лейкемия дертіне қажетті препараттарды жасау үшін 5 миллионнан астам қаржы инвестициялаған. Биікке шығу оңай, ал сол биіктікті сақтап қалу ең қиыны. Киану бұдан қиналмайтын сияқты, өйткені ол адам деп айтуға ұялмайтындай ақ адам. Я шын мәлде Киану Ривздің әдеті осы маңдайын қасейтін әдеті бар. Мен ойымша бәрі жақсы білетін сияқты осында ерекше бір әдетін. Кімнің тағы қандай әдеті бар екен? Мысалы, біздің әріптесіміз Беріктің қандай әдеті бар? Көрейік кезек Алматыда. Қозғалмайды ол. Елордалық әртестерімізге алғыс білдіре отырып, Таңшолпанды Алматы студиясынан ары қарай жалғастырамыз. Біздің кезекті мейманымыз кәсіпқой боксшы, қазақтың батыры Батыр Жүкенбаев. Батыр, қош келдіңіз Таңшолпанға. Ассалаумалейкум, қош келдік. Жалпы, сіздің осы спорттағы мансабыңызда жақсы жаңалықтар өте көп екенін білеміз. Соның барлығын көрерменге жеткізсеңіз, өз аузыңыздан естісек деген ниетпенен шақырып отырмыз. Қай жаңалықтан бастасақ екен әңгімеңізді? Енді Алматыда Батыр Жүкенбаевтың өзінің жеке спорт мектебі, жаттығу залы ашылған екен. Осы орталық жайында кеңінен тарқатып өзіңіз айтып берсеңіз. Ассалаумалейкум, қазақ елі. Енді ол спорт мекеме болғанда ол байтқан зал ғой. Спорт жаттығу залы. Біз енді Канада елінде жүрсек, Америкада жүрсек көп деген залдарды көрдік, қарадық. Соның бәрін өзіміздің жинаған тәжірибемізбен, білген, көрген тәжірибемізбен осы жаққа келіп, өзіміздің Қазақстанда сондай бір жақсы зал ашуға ниеттеніп, зал аштық. Алланың қалауымен өте, мен ойлаймын, чемпион боламын, дайындалам, үлкен жетістіктерге жетем деген адамға бүткіл жағдай жасалған. Әсіресе бұл жерде көп балалы отбасылардан шыққан ұл-қыздар үшін жеңілдіктер бар деген естідік. Біз енді бәріміз сондай қарапайым семьядан, көп балалы отбасынан шыққандықтан, көп мүмкін бір отбасының кішкене жағдайы болмауы мүмкін, кішкене көп балалы болғаннан бір қаражаттар жетпеуі мүмкін, соларға сондай не жасадық. Скидка ретінде бір өлшеулі
адам ретінде келіп тегін дайындалуға мүмкіндік жасадық. Сондықтан да барынша енді өзіміздің үлесімізді қосып жатырмыз. Бокс үйірмесі бар, тағы да қандай спорт түрлеріне бокс бар, тайквондо бар, кикбокс бар, сосын фитнес бар ішінде. Енді тәжірибе деп отырсыз ғой, жаңа ғана Американың, Канада елінің біраз жаттығу залдарын көрдіңіз, біздікімен салыстырдыңыз. Сол жақтағы қандай жаңашылдықтарды осы өзіңіздің жаттығу залыңызға енгіздіңіз? Енді бұрында мүмкін біз дайындалғанда бір залдардың ішінде бір жуынатын жері мүмкін онша емес, әлі болмаса ринг бәрі жақсы, грушамыз бәрі жақсы, кішкене тренажерный жағынан кішкене аздау болуы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде боксер боламын дегендерге боксер, жаңағындай матасы да бар, качка упражнениелер істейтін болса жаңағындай тренажерный да бәрі жағынан қарастырылған. Сондықтан да мен ойлаймын өте жақсы условия бәрі жасалған деп. Батыр 777 жаттығу деп, иә. 7 жаттығу залына келіңіздер дейсіз ғой. Еңбек табысты болсын, бұл енді кәсіпкерліктегі алғашқы қадам деп білеміз. Жемісін берсін деп тілейміз. Енді бокстағы тікелей жекпе-жектеріңізге келетін болсақ, осы күнге дейін сіз 18 жекпе-жек өткізген екенсіз, 14-ті нокаут. Осы қарқыннан таймаңыз, жеңісті жолыңыз жалғасын таба берсін дейміз. Енді келесі жекпе-жек қашан болмақ және қарсыласыңыз кім? Енді келесі жекпе-жек қазір уақыты кім екені кішкене белгісіз болып тұр. Біз қазір промоутердан жауап күтіп отырмын. Осы жақын арада маған айту керек, жекпе-жектің қайда болуы, кіммен болуы, қандай дәрежедегі жекпе-жек болатынын бәрін айтады. Сол қазір күтудеміз, алла бұйырса, бірақ та үлкен бой, үлкен жекпе-жек болады деген үміттеміз алла қаласа. Батыр, сіз осы кезге дейін өзіңіздің салмақ дәрежеңізде 4 бірдей белдікті жеңіп алдыңыз, иә? Атап айтсақ, қандай белдіктер? Менде IBF Intercontinental, WBA Intercontinental, WBC Америка и IBO Intercontinental. Енді осы белдіктер сіздің рейтингіңізді, яғни дәрежеңізді көтерді. Бүгінгі таңда әлемдегі ең үздік 15 боксшының қатарына енген екенсіз. Бұл Батыр Жүкембаевшыға не береді? Қандай мүмкіндіктерге жол ашады? Мүмкіндік енді бұл біз жаңағы әлем чемпионына өте жақын тұрмыз деп айтсам болады. Алла бұйырса, осы жылдың соңында сондай әлем чемпионы атанына біз таласамыз деген сенімдемін. Алла бұйырса, соған жұмыстар жасалып жатыр, дайындығымыз да соған жасалып жатыр. Осы 18 бой, 15-ке кіруіміз бәрі тікелей әлем чемпионы болуға, алла бұйырса, біз бір-екі қадам қалдық деген. Жалпы 2020 жылға жоспар көп, соның барлығын жүзеге асыру керек. Енді әлем чемпионы болу қадам бағытында қандай қадамдар жасалып жатыр бұдан басқа? Белдіктерді жеңіп алдыңыз, бәлкім жаттығуда бір өзгерістер бар ма? Әлде менеджерлердің жұмысында бір жаңашылдықтар қолға алынып жатыр ма? Енді бұл әлем чемпионы болу үшін де оған тек қана менің қалауым емес, жаңағы мен әлем чемпионы болғым келеді, мен шыға саламын деп шығармайды. Сондықтан да бұл жаңағы промоутердің, менеджердің жұмыстары негізінде. Қазір мен промоутерім сол үлкен келісім шарттар жүргізіп жатыр. Бұйырса енді жақсы жаңалықтар, біз енді келесі жекпе-жекті осы Америкада өткіземіз деп отырмыз, алла қаласа. Соның жауабын қазір күтіп отырмын. Енді яғни Канада елінен Америка құрама штатына қарай ойысу керек болып тұр ғой сіздерге. Иә, бізге бұның алдында да кішкене ұсыныстар келген болатын. Енді ояққа жай бара салып, жай әшейін шоуда или жай бір контрактпен шыға салу бізге керек емес болып тұр. Біз қазір сондықтан да жақсы бір контракт, жақсы бір бой сұрап отырмыз. Соның бәрін реттей келе, бұйырса жақын арада сондай үлкен бір жекпе-жек, үлкен бір шоуға шығамыз деген ниетіміз бар. Жалпы чемпион болу үшін мықтылармен жұдырық түйістіру керек, иә? Сіздің салмағыңызда қазір ең мықтылар кімдер болып тұр? Кімдерді жеңуге тиіссіз? Мен салмағымда қазір екі боксшы әлем чемпионы болып тұр. Жаңағы біреуісі британиялық боксшы Джош Тейлор деген, екіншісі Хосе Рамирес деген боксшы.
Мен ойлаймын, ол бұрында кішкене кәсіпқой боксты бастағанда бір әлем чемпиондарына қарасақ, олар бір бізге басқаша болып көрінетін. Қол жетпес адам сияқты. Қазір енді солардың қасына жақындап, соларға бір табан жақын болған сайын, олардың да асып-тасып баратқан түгі жоқ екенін көрінеді. Сондықтан да екі боксшыға да жақын арада дайын біз негізінде. Бұйырса, солармен жақсы бір жекпе-жек болады деп ойлаймын. Сіздің жекпе-жектеріңіздің біразын мен өзім көрдім, тамашаладым. Шыны керек, қарап отырған адамның айызын қандырасыз, сүйсіндіресіз, үнемі алға ұмтылып, қарсыласыңызды көптеген соққының астына аласыз. Жалпы осы стиль Батыр Жүкембаевта бұрыннан қалыптасқан ба? Бала күніңізден жалпы спортты алғаш бастағаннан бері, әлде кейін бапкерлердің нұсқауымен осындай стиль қалыптасты ма? Біреулер қашып жүріп боксты сатып мысалы. Мен ойлаймын, бала кезде мүмкін сондай стиль әр жаңағы боксшыға өзінің бір кішкентай кезінен орныққан бокс стилі болатын сияқты. Сондықтан да мен де осы любительде мүмкін кәсіпқой бокс емес, любительдің өзінде осындай бір стиль болған сияқты. Бірақ қазір осы стилімізді, боксымызды кішкене дамытып жатырмыз. Сол Алланың қалауымен кішкентай кезіміздегі стиль деп ойлаймын. Канада елінде Батыр Жүкембаев менің білуімше өте танымал боксшылардың қатарында, иә? Қандай деңгейде? Енді бір салыстырмалы түрде айтатын болсақ. Енді салыстырмалы түрде қалай өту керек екенін білмеймін, бірақ енді қазіргі таңда Канаданың аэропортына түсіп отсақ, мүмкін жаңағы анау фейс контроль өткізіп жатқан адамдар танып отады. Магазиндерге барсақ, магазиндердің ішінде танып отады. Сондықтан да кішкене ояқта да танымалдылығымыз, Аллаға шүкір, артуда. Енді Қазақстандай танымаса да, бірақ ол жақта танымалдығымыз өте жақсы артып келеді, Аллаға шүкір. Ояқтағы жанкүйерлер маған жақсы шынайы көңілмен мені қолдайды деп ойлаймын. Жанкүйерлер қалыптасты ол жақта, қалыптасты, иә. Өзіңіздің көрермендеріңіз бар. Енді ақшыта да сондай жетістікке жетуіңізге тілектестігімізді білдіреміз. Жалпы бүгінгі таңда қазақ боксшылары, өзіңіздің қатарластарыңыз, бауырларыңыз Сомұхиттің арғы жағындағы елде, Канадада болсын, Америкада болсын, қазақтың абыройын аспандатып, қазақ спортының, боксының қандай екенін көрсетіп жүр. Кімдерді ерекше атап айта аласыз? Өзіңіздің замандастарыңыздан болашағынан мол үміт күтетін. Енді қазір біреуді бөліп жарып айтуға болмайтын шығар, өйткені қазақ боксшылары өте қарқын мықты. Қазір осы мен ойлаймын, осы 1-2 жылдың ішінде біз елден осы жоқ дегенде 1-2-3 әлем чемпионы шығады деген сенімдемін. Бірақ та жігіттеріміз өте жақсы дайындалуда. Мысалы Америка Құрама Штаттарында, мысалы үшін, біздің Мейірім Нұрсұлтан бауырымыз дайындалып жатыр. Мадияр Ашкеев, Абылайхан Хусаинов, Бабыржан Момынов. Көп енді, Айдос Ербосынұлы бауырымыз. Енді айтсақ көп, бәрі қазір өте, мен ойлаймын, өте Данияр Елеусінов бауырымыз бар. Өте жақсы чемпион болуға лайықты жігіттер ғой. Иә, лайықты жігіттер. Садриддин Ахметов, Нұрзат Сабиров сияқты бауырларымыз өте қарқындары мықты. Осы жылдың арасында, келесі жылда сол жігіттердің арасынан үлкен бір жақсы бір жекпе-жекке шығып әлем чемпионы болады деп ойлаймын. Жақсы, Батыр, таңғы уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сұхбатқа берілген уақыт аяқталып қалған екен. Қысқадан ұста таңғы тілегіңіз болса, сонымен қорытындылайық. Енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елінде тек қана жақсылықтар, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Сол барлықтарыңызға тек қана жақсылық, денсаулық, аман болайық. Өзіңізді жеңіс тұғырынан көре берейік. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған кәсіпқой боксшы Батыр Жүкембаев. Қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын жарнамалық топтама, одан кейін әдеттегідей бағдарламамыз Нұрсұлтан қаласынан ары қарай жалғасады. Бүгін күн сейсенбі, 25-ші ақпан, 9-дан 37 минут уақыт кетті. Ал біз Таңшолпанды одан ары қарай Елорда төрінен жалғастырамыз. Иә, қыз келіншектер үшін нағыз керекті ақпарат, қазіргі айтатын ақпаратымыз сән әлеміндегі жаңалықтарды да осы ретте сіздерге айтып өтейік. Биылғы көктемде қандай жиде, блузка, кофта киеміз деп жүрген арулардың назарына. 2020 жылдың тренді ол тоқыма джемпер мен трикотаж кофталар. Олар барынша жұмсақ әрі жеңіл болғаны дұрыс. Сәнгерлер мохер, не кашемир, жүннен тоқылған киімдерді алуға кеңес береді. Оларды былай белдемше мен немесе комбинезонмен киюге болады. Иә,
керемет дүние қыздарға әсіресе. Классикалық үлгідегі шалбарлар менде әдемі үйлесет. Джинсы шалбарларды да арқашанда қыздарымыз, келіншектеріміз өте жиі киеді. Ол да трендте. Тоқма жемпірді мынадай көлемді түрі бұл образға өте жарасымды болады. Мәссаған, бір жемпірге қатысты осынша ақпарат, оның түрлері немен киеміз, қандай түсін таңдаймыз? Негізі сәнге келгенде аруларымызды танымай қалып жататын себебі де сол. Киім көрсе, көктемге арналған сән. Иә, киім көрсе естен танатындары да жоқ емес. Десек те трендтен бұрын әркім өзіне жарасымды киім кигені абзал деп ойлайды көп жігіттер. Жыл сайын гардеробын жаңартуға бар күшін салатындарды да түсіне бермейтін адамдар бар. Шопинг, ол шопинг емес, ол терапия, Данияр. Сондықтан бұл гипотезаларыңды осы жерден тоқтата сал. Бір жерде алсақ та, құрметті арулар, оны әдемі деп киюдің қыр-сырын білу керек деп ойлаймын. Әр арудың сәннен хабары болғаны үшін, ал биылғы тренд туралы енді әңгімені әріптесіміз Сымбат жалғастырамын дейді. Өздеріңіз білетіндей, биылғы жылдың басты тренді мынадай фонарик жеңді блузкалар. Оның менің үстімдегідей немесе мынадай түрлері бар. Бірақ көбіміз оны немен үйлестіріп киюге болатынын білмей жатамыз. Ал бүгін біз сіздерге соның бірнеше нұсқасын көрсетеміз. Негізі фонарик жеңі 7-ші ғасырда Византия елінен келе жатқан екен. Сондықтан да қазір енді ескі қайтадан айналып, трендке айналып жатыр, яғни сәнге айналып жатыр. Соның бірі мінекі бүгінгі біздің образымыз, ол күнделікті өмірге арналған жаңағы көзді жауын алатындай үлкен жеңге, яғни көлемді жеңге мән беріңіздер неге. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, монохром дейді, орысша айтқанда монохром деген барлығы бір түстен құралған. Осынысымен бұл бойды ұзартып көрсетеді. Кезінде Бриджит Бардосы әнге енгізген кепи бұл образға әдемі үйлеседі. Ал аяқ киімінің биік өкшелісін таңдаңыз. Мұндай жеңі бар киімдерді жұқа матадан тігілген белдемше менде киюге болады. Батысы ұзындығы тізеден төмен, әрі түсі үйлесімді болу керек. Жарасымды аксессуар таңдай білуде маңызды. Базалық түстерді қолданып отырмыз, яғни ахроматикалық түстер деп айтамыз. Ахроматикалық түстерге айту кетейін, сұр, ақ және қара түстер жатады. Қарап отырсаңыздар, бұндай образбен сіз жұмысқа да баруыңызға болады, яғни жаңағы кештерге де баруыңызға болады. Біздің бірінші образымыздағы көлемді жеңіміз өте үлкен болды, ал енді мына жерде көлемі өте нәзік берілген. Яғни қарап отырсаңыздар, қолтық ойындысынан жиналған және қолдың ортасынан жиналған. Бұл деген сөз ұйықты қатты көлемдетіп көрсетпейді. Бұл образда қарап отырсаңыздар, рок стиль мен романтикалық стильдің араласы, яғни өте батыл образ. Аяқ киіммен осындай етікпен жарастырып өтті. Қазір мінекі бұл күнделікті өмірге арналған кэжуал стиль. Беліңізді нәп нәзік ететін белдік таңдаңыз. Сонда ұзын белдемше мен мынадай рок стиліндегі аяқ киім әдемі елестеді. Серуендеуге де киноға да баруға ең романтикалық образ бұл. Иә, көлемді жеңі бар киімге шалбардай белдемше де жараса береді. Таңдау өзіңізде. Бастысы сәнмен сымбат сай келсе болғаны. Қымбатты көрермендер, бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Жалпы сән қоюларда маникюрі әрленген тырнақсыз елестету мүмкін емес. Солай ғой, егер? Иә, келсем, жақсы. Күтім көрген тырнақ пен қол жұқпалы аурулардың таралуына тосқауыл болады деген пікірде қалыптасқан. Алғашқы маникюр жабдықтарына қайшы, майлар, тырнақты тазалап егелеуге арналған мата кірген. Бүгінде маникюрдің көптеген түрлері бар.
нәзік жандарға қатысты тақырыптар болса, алдарыңа жан салмайсыңдар, жүгіріп келіп те оқи бересіңдер, керемет. Әрине. Данияр енді. Сен сияқты емес, қызға спорт туралы енді. Данияр, осы ретте сен үндемей ақ қойсайшы енді. Әрине, маникюрдің сондай-ақ классикалық түрі, емдік мақсаттағы түрі, жапондық, европалық бірнеше түрі бар. Сондай-ақ гель, лак, экспресс, спа маникюрлер, спейс маникюр, градиент және тағы да басқа деп оның айта берсем енді кете береді. Бірінші рет естіп тұрмын көпсін. Иә. Келесі бейне материалға кезек берейік. Алуан түстердің керемет үйлесімі, ерекше дизайн, көздің жауын алатын әсемдік. Бүгінде тырнағына күтім жасамайтын арулар жоқ тыңғасы. Алайда... Қазіргі таңда кейбір қыз келіншектердің сән салонға баратын бос уақыты да және қаржылық жағдайы болмайды. Сондықтан біз сән салонның шеберлері осындай тырнақты әсемдеудің қолжетімді түрлерін ұсынамыз. Осы фольга деп аталады. Қазір осы фольганы тырнақтың үстінен батырып, әдемі дизайн шығады. Тырнақтың үстінен қаттырақ басамыз да, ақырын ғана оны алып тастаймыз. Сонда фольганың артқы жағы тырнаққа жабысып қалады. Қарапайым, десе де өте тартымды. Кез келген киіммен, кез келген аксессуармен үйлесері сөзсіз. Тағы бір қолжетімді әдістердің бірі, соқтың түтікшесін аламыз да, түрлі түсті лақтарды дайындап, осы, мысалы, бір қызыл лаққа матырып, тырнағымызға үрлейміз. Иә, кәдімгі шырнышуге арналған түтікше арқылы керемет дизайн жасауға болады. Бастысы өз қолыңызбен. Тағы бір әдістің түрі. Тырнағымыз тағы да осы ақлақпен бояймыз да. Томастермен түрлі қызықша нүктелерді саламыз. Сосын мына қылқаламмен спиртқа матырып, фломастердің үстінен өтіп шықса, фломастеріміз тырнақтың үстіне жазылып, әдемі дизайн шығады. Шынында да көп уақытты қажет етпейді. Бірнеше түстерді біріктірген нәзік әрі тартымды үлгіні жасап көріңіз. Бүгінгі Nail Art сән әлемінде ерекше дизайн мен әдемі әдістер баршылық. Десе де қыз-келіншектер арасында қандай маникюр түрлері трендте деген сұрақ жиі туындайды. Ешқандай сән орталығына бармай-ақ үй жағдайында оңай тәсілдерді байқап көруге болады. Кәдімгі жіпті өзіңізге ұнаған бояу түріне малып алып тырнағыңызға қойсаңыз, нәтижесі тамаша көрінеді. Сондай-ақ қажетсіз қағаздан қалауыңыздағы пішінді қиып алыңыз да бояу жаға қойыңыз. Мінекей, дайын болды. Біз бағдарламаны ары қарай жалғастырайық, қымбатты көрермен. Эфир басында Таңшолпанда бүгін эксклюзив болатын айтқан едік. Нұрсұлтан қалалық мемлекеттік академиялық филармониясының сарыарқа фольклорлық ансамблі, әйгілі әнші, талантты композитор Батырхан Шүкеновке музыкалық шығарма арнап отыр. Бұл еш жерде орындалмаған, сиясы кетпеген арнау бүгін. Таңшолпан төрінде тұсауын кесеміз, ал қазір біздің студияда ансамбльдің көркемдік жетекшісі Тоғжан Жақин және шығармашылық ұжым қонақта. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдім. Енді жаңа осы сарыарқа фольклорлық ансамбль деп айтып өттік қой. Қазіргі уақытта мінекей ансамбль толық құрамда біздің студияда отыр, иә? Иә, толық құрамда. Қандай шығармашылық жұмыстармен айналысып жатырсыздар? Не жаңалықтарыңыз бар? Сарыарқа ансамбль енді жалпы Астана төрінде құрылғанына 22 жылдан уақыт болып қалды. Сол уақыттың ішінде енді мен жетекшілікте 2018 жылдан бастап. Енді Астана қаласы, Нұрсұлтан қаласы мемлекеттік академиялық филармониясын осы сарыарқа ансамблінде көптеген жаңалықтар бар бізде. Өткен жылда Ұлы даланың жеті қырына байланысты екі үлкен жоба қойдық. Оның бірі Оспан батырдың 120 жылдығына арналған үлкен қайқайыр шапқан қарагер атты қойылым қойдық Астана концерт залында. Және күзде Сақ патшайымыз арена атты үлкен музыкалық театр амдылығын қойын қойдық. Оғанда өзіміз музыкасын жазып шықтық. Толық 11 шығарма, ішінде қойылған биі бар. Әлем эстрада би ансамблінің жетекшісі Лаура Мукаева деген кісі билерін қойып шықты. Сценарийін Қуат Еженбек деген кісі.
режиссері Асхат Қошай деген жігіт. Үлкен команда жұмыс жасады дейсіз ғой. Иә. Жалпы тек қана осы Ұлы Жалан, Ұлы Даланың жеті қыры ғана емес, және де анау жастар жылында да бір концерт өткіздік. Ол мынау біздің ансамбліміздің құрамында тек қана орындаушылар емес, ішінде композиторлар бар, шығармашылықпен айналысатын адамдар, Аллаға шүкір, көп. Солардың шығармашылықтарын көрсету үшін шабытым сарақатты концерт өткіздік былтырғы кезде. Енді алдағы уақытта, осы жуырда, жақын уақытта, 3-ші наурызда Шәмші Қалдаяқовқа үлкен кеш өткізбекшіміз. Ол мынау не деп өтеді? Орталық, әскери патриоттық орталығында өтеді. Бұрынғы президент мәдениет орталығында. Шәмшінің әндері? Шәмшінің әндері орындалады, ол биыл 90 жылды ғой Шәмші Қалдаяқовтың. Соған байланысты сол Шәмшінің орындалмаған бір-екі әндерін іздеп, ансамбльге өңдеп, бұрынғы әндерімді жаңа бояумен ансамбльге түсіріп, соларды көрсетуге тырысамыз. Иә, Шәмші Қалдаяқовтың орындалмаған әндері деп айтып қалдыңыз ғой. Енді сол орындалмаған қандай әндері орындалады осы кеште? Енді кішігірім айта кетейік, бір Түнгі оттар деген ән бар, және Асыл арман деген екі жаңа ән болады. Түнгі оттар, Асыл арман. А, орындайтын кім? Орындайтын Асқар Жайлыбаев деген бауырымыз, және Өрлеу деген топ. Ешқандай жерде орындалмаған бұрын? Бұлар орындалмаған. Тағы да бір естілмеген әндері бар. Сонда көп орындалмайтын бұл Талдықорған деген ән бар. Студенттер әні деген бар, иә. Талдықорған енді естілген ән ғой енді, бірақ студенттер әні деген енді көбінесе орындалмай қалған. Оны Арайыл Мырақым деген біздің эстрада бөлімінің басшысы, көркемдесі орындайды. Оны неге сұрап отырмын? Қалдыбек Құрманәлі ағамыздың ұйымдастыратын, жыл сайын бірнеше рет ұйымдастырады осы Шәмші кештерін. Сол бір орындалған әндер келесі кештерде де қайта-қайта орындалады. Сондықтан да іздеп сұрап отырғаным сол. Артында іздеушісі бар, қандай өнер адам болмасын, ол композитор болсын, ақын болсын, жыршы болсын, термеші болсын, жақсы өзінің бояуын өзгертпей, әдемі қалпында, мысалы өздеріңіз ұсынған осы бұрын орындалмаған әндер әдемі күйінде жетсе, меніңше ары қарай жалғасын таба берер, сөзсіз ғой. Иә, көрермен тыңдап сол бағасын береді ғой, құдай қаласа. Көріп отырғандай біздің мына ансамбльдің құрамында негізі жастар екен. Иә, негізі жастар. Толық құрам келді ғой студияға. Қанша адам? Қазір 17 адам уже. 17 адам. Енді заңды сұрақ менің ойымша Бақыт Батырхан Шүкеновке арналған шығарма, иә? Иә. Бірақ оның алдында менің білгім келіп отырған осы Шүкеновтің репертуары алыс жақын шетелдің барлығына танымал, ТМД мемлекеттеріне танымал. Мүмкін сол репертуардағы әндерді осы Шәмшінің әндері сияқты орындап, ұлттық аспаптар оркестрін танымал етудің бір концепті болатын шығар. Әрине болады, иә. Ақырында жастар отыр екен, көздері жалындап. Болашақ жоспарға қоюға болады, негізінде жақсы идея. Енді бұл Батырхан әндерін орындау негізі эстрадаға, фирмовый әндерге жақын болғасын, кішкене фольклорда орындау ерекше болады. Шыныменен де. Гитарамен кедеде тыңдадық. Иә, иә, сол сияқты, иә. Диаспора Айгерім деп жазып қойды, ұмытпаңыз. Ал енді ең үлкен жаңалық Батырхан Шүкеновке арнап шығарма жаздыңыздар. Өзі жазған автор. Бұл шығарманың аты Батырхан жүрегі. Енді идея қайдан келді? Идея негізі бұл шығарма жазу Батырханға, мен Батырхан өмірден кеткеннен кейін ойда болды негізінде. Бірақ қай формада ол, күй ретінде ме, ән ретінде ме, әлде терме ретінде ме, жыр ретінде ме, бұл соны осы уақытқа дейін ойланып түсінбей жүрдім, қалай жазатын бұл шығарманы. Бірақ соңғы бір екі-үш айда осындай бір ой келді, эстрадалық бағытта жазу, эстрадаға жақындау, бірақ фольклорлық аспаптармен орындау. Сағынышты музыка арқылы жеткіздіңіз, иә? Өзі шығарманың бөлімдері бір ән сияқты, кішкентай-кішкентай бір ән сияқты, бір өмірін кезеңдерін түсіндіреді. Батырхан Шүкеновтің туғанынан бастап, жаңағы ұлғайған шаққа дейін, жаңағы шығармашылығын көрсететін шаққа дейін. Сіз таныс болдыңыз ба Батырханмен? Батырханмен біз шығармашылығымен таныс болдық, былай жеке өзім таныс болған жоқпын негізі. Демек сіз Батырхан Шүкеновтің орындауындағы әндерді
жиі тыңдайтын бедіңіз? Иә, сол 90-шы жылдарда енді бәріміз сол Батырхан әндерді өстік қой, тыңдап өстік қой, астудия, одан кейін Батырхан Шүкеновтың жеке шығармашылығы кетті. Серік Аплик, Дажа деп сол өлеңнен басталды, содан кейін өзінің жеке шығармашылығы кетті ғой. Жаңа шығармамның ішінде кейбір әндерінде нелер бар, мотивтері бар. Иә, мотивтері бар. Сосын шығарманың соңында жаңа бір популярный әнін өзім қосып қастындайсыздар, өздеріңіз көресіздер. Қанша уақытта дүниеге келді ән? Шығарма. Енді де 1-2 айда жаздық енді. Жалпы ансамбльге арнайы өңдеп, дайындап, оның өзіне де біраз уақыт алатын, сөзсіз. Енді біздің көрермендеріміз осы Батырхан Шүкеновке арналған шығарманы тыңдағысы келіп отырған сөзсіз, теледидардың ар жағында оның үстіне сіз қызықтырып қойдыңыз. Жалпы Батырханның кейбір таныс әндеріндегі мотивтер осы шығармада орын алады дедіңіз. Енді алдағы уақытта Қазақстан ұлттық арнасының эфирінде Таң Шолпан бағдарламасында осы сиясы кеуіп үлгермеген жаңа шығарманың біз тұсауын кесетін боламыз. Ал енді енді мынадай бір сұрағымыз бар. Енді қазақтың осындай тамаша өнерін шетелдерге қаншалықты дәріптеп жүрсіздер? Шақыртуларды көп аласыздар ма шетелге? Иә, Аллаға шүкір, алдағы уақытта март айында, наурызда Бельгияның Брюссель деген қаласында және Люксембургта. Сол жаққа барасыздар? Иә, біздің ансамбль өнер көрсетуге. Бізді де ала кетіңіздер. Алла қаласа, иә. Бізді де ала кетіңіздер. Айта кететін бір жайт, біздің басшылығымыздың Астана, осы Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің филармониясының басшыларына үлкен алғысымызды білдіремін. Жаңа басшы келді сіздерге. Иә, қолдау. Өйткені Ерлан Дәкенов мырза. Иә, Ерлан Дәкенов мырзаға. Өйткені бізге ұсыныс түскен кезде әртүрлі нелермен айтады ғой. Мысалы, жолын көтересіздер. Біреулер келеді, сіздер гостиницамен қаржылық жағынан тұстары болады, сол жағынан қолдап. Қиындықтарсыз болмайды ғой енді, бір-екі жылда енді ансамбль шыны керек шетелге шыққан жоқпыз. Енді міне осы 2 жылдан кейін міне бірінші шығу болайын деп тұр. Одан да басқа жоспарлар бар осы жылда. Құдай қаласа осы концерттерге өткізгеннен кейін фестивальда конкурстар жаңа әлемде болатқан. Иә, енді бізді қазір жомарт жандарда, жомарт ағаларымыз, апаларымыз көріп отырған шығар. Қазақтың осы тамаша дәстүрлі музыкасын шетелге таныту үшін менімше бір қолдау көрсетіп жіберсе ешқандай артықтығы жоқ. Шетелге де өзімізге де бізді көрші мемлекеттердің қазақ территориясына жақын маңдағы ауылдары да тыңдайды. Моңғолия, Өзбекстан бізбен бірге, Қырғызстан бізбен бірге. Сондықтан бәріміз бірге қазір осы шығарманы және осындай жас музыканттардан құралған оркестрдің туындысын тыңдайық, ендеше. Ал бастайық. Тұсау кесер ұлттық арна эфирінде Сарыарқа фольклорлық ансамблі.
шын менде эстрада орындаушысы тек қана қазақ елінде емес, бүкіл әлемге танымал әншілердің бірі және бірегей деп айтуға болады. Батырхан Шүкеновке арналған «Батырхан жүрегі» деген тамаша шығарма бүгін біздің студиямызда тұсау кесілді. Маған қатты ұнады. Сізге көп рахмет. Енді шығармашылығыңызға тек қана үлкен табыстар тілейміз. Рахмет. Иә, осындай әдемі теңдесіз туынды үшін өзіңізге алғыс айтамыз. Шабытыңыз сарқылмасын. Біз сізден жаңалық күтеміз. Ал құрметті көрермен, біздің Таңшолпанның эфирге берілген уақыты өздеріңіз байқап отырған титрларға қарағанда аяқталып та қалды. Біз өздеріңізбен апта бойы күнде таңертең біргеміз. Иә, біз барлық әлеуметтік желіде бармыз. YouTube, Instagram, Telegram және тағысын тағылар. Хабарласыңыздар. Амандықта жүздескенше, сау болыңыздар. Рахмет сіздерге. Көп рахмет. Рахмет.